арнасын қосып, жаңа күн бағдарламасын көруге жайғасқан барша көрерменге қайырлы таң дейміз. Ассалаум ағалекум, ардақты ағайын. Бүгін бейсенбі, аптаның төртінші күні. Яғни бүгін сіздермен бірге жаңа күнді қарсалатын менің сұлу да көрікті әріптесім Аида Жантілеуова. Және Асхат Садырбай. Біз қызыққа толы жаңа күнді бастаймыз. Бүгін 1990-ның төртінші жұлдызы. 1992 жылы дәл осы күні Қазақстан Республикасының президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың көп балалы отбасыларын әлеуметтік жағынан қолдау жөніндегі шаралар туралы жарлығы жарияланды. Ал 1995 жылы 4 желтоқсанда елбасының жарлығымен Женевадағы Біріккен Ұлттар Ұйымы бөлімшесімен басқа да халықаралық ұйымдар жанынан Қазақстан Республикасының тұрақты өкілдігі ашылды. 1998 жылы бұл күні Алматыда білім беру саласы қызметкерлерінің бірінші құрылтайы өтті. 2008 жылдың 4 желтоқсаны Қазақстан тарихында ерекше орын алады. Себебі сол күні Астанада Қазақстан кітабының тұсаукесер рәсімі өтті. Оның авторы Қазақстан Республикасындағы Ұлыбритания елшісі Пол Браммел. Ұлыбритания елшісінің айтуынша, ол өз кітабында Қазақстанның тарихын, назар аударатын жерлерін, табиғатын және де елге келетін шетел туристеріне пайдалы ақпарат берілуіне баса назар аударған. Міне бүгінгі күн тарих парақтарына осындай із қалдырды, ал дәл қазір бүгінгі күннің қызықты жаңалықтарына кезек береміз. Топ студенттер эстрада жұлдыздарының қатысуымен қайырымдылық кешін өткізді. 21 жасар Айдана Сүлейменова осыдан 3 жыл бұрын жол апатына ұшыраған еді. Дегенмен бүгінде оның жағдайы көз қуантарлық емес. Бірнеше жоғарғы оқу орнының студенттері, атап айтса, Қазақ мемлекеттік қыздар педагогикалық университеті, Алматы технологиялық халықаралық бизнес университеті мен Темірбек Жүргенов атындағы өнер академиясының белсенді студенттері бұл жағдайға бейжай қарамай қайырымдылық кешін ұйымдастыруды жөн көрген. Қайырымдылық жасасаң, қайырын көресін деген сөз бар. Алайда бұл жастардың мақсаты біреуден алғыс алып осы іспен кеуде керу емес. Бар діттегендері өздерінің құрдастары. Айдананың қалайда аяққа тұрып кетулеріне қолдан келер көмегін аямау. Қайырымдылық кешке эстрада жұлдыздарынан әнші Өмірқұл Айниязов, Әли Оқапов, Ерке Есмахан, Әбдіжаппар Әлғожа, Меломен, Сарын Топтар мен пародист Асқар Көмекбаев және тағы басқа жас өнерпаздар қатысты. Танымал футболшы Барселона шабуылшысы Леонель Месси Чемпиондар Лигасындағы өзінің 72-ші голын соғып, турнир тарихында соғылған голдар саны бойынша рекордты жаңартты. Аргентиналық футболшы Никосиядан өткен Барселона мен Кипрлық АПЛ клубы кездесуінің 38-ші минутында қақпаның кілтін таба білді. Бұдан кейін есеп каталондықтардың пайдасына шешіліп, есеп 2-0 болды. Осылайша 27 жастағы шабуылшы осыған дейін 21 гол соққан испаниялық футболшы Раульден озып шықты. Қазын Абдығаппар, жаңа күн. Әр бейсенбі сайын ауа райын болжаудың ерекше әдістері туралы сөз қозғайтын дәстүріміз бар. Дұрыс айтасың, Айда. Айтпақшы, қазақ халқы төрт түліктің ішінде қойдың қылығына қарап ауа райын болжаған екен. Иә, егер қой тынышсызданып, көңді тарпып, қазып мазасызданса, қар жауып, қарлы борасын болады. Ал көп пысқырса, аспанға бұлт жиылып, тұманданып, жауын жауады деген сөз бар. Егер қой жүнін сілкіп, сілкінсе, жауын басылып, күн ашылады. Қойлар тісін қайраса, кешікпей күн борандатады. Тұяғымен кеудесін төсін қасыса, қыста қар қалың жауатын білдіреді. Ал бүгінгі ауа райы қандай болады екен, оны қазір синоптиктердің болжамынан білетін боламыз. Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова
шаш күтіміне барлық арулар ерекше мән береді. Өйткені әдемде ұзын шаш әрбір нәзік жанды аруға ерекше сұлулық сыйлайтыны сөзсіз. Сұлулық зертхана сайдарында шаш күтіміне қатысты бірнеше әдісті ұсындық. Бүгін дәл осы тақырыпты ары қарай жалғап, шаш күтіміне арналған екі бірдей масканы назарларыңызға ұсынамыз. Алғашқы маскамыз шаштың түсуіне қарсы қолданылады және шашты өсіруге әсер етеді. Сонымен бұл масканы жасау үшін йодталған тұз, су және шашқа арналған кезгелген май қажет. Екі ас қасық тұзға дәл сондай көлемде су құямыз. Дайын болған сұйықтықты жақсылап араластырамыз. Шашты тарап, артынша маскамызды шаштың түбінен ұшына дейін уқалап жағамыз. Ескере кететін бір жайт, шаштың ұштарына міндетті түрде арнайы май жаққаныңыз абзал. Өйткені тұз шашыңызды құрғатып жіберуі мүмкін. Сонымен шашқа масканы жағып болған соң душқа арналған бас киімді киіп, сүлгімен басымызды ораймыз. Жарты бір сағат ұстаған жөн. Артынша шашты кез келген су сабынмен жуу керек. Көріп тұрғандарыңыздай, бұл маска өте қарапайым әдіспен жасалады. Келесі маскамыз құрғақ әрі ұштануға бейім шашқа арналады. Бұл масканы жасау үшін шаштың өсуіне әсер ететін жұмыртқа сарыуызы, бас терісіне оңтайлы әсер ететін зәйтүн майы, бал және құрғақ шашты емдейтін бадам майы, үпіл мәлік майы қажет. Енді масканы жасауға кірсек. Жұмыртқаның сарыуызына бір ас қасық зәйтүн майын, бір ас қасық үпіл мәлік майы, бадам майы және бір ас қасық бал қосып мұқият араластырамыз. Кез келген масканы жасаған кезде оған міндетті түрде су сабын қосу керек. Өйткені ол шашқа жағылған масканы толықтай кетіреді. Сонымен маскамызға аз ғана су сабын қосып, араластырып шашқа жағамыз да 30 минут күтеміз. Артынша шашты су сабынмен жуамыз. Айта кету керек, бұл масканы аптасына 2-3 рет қолданған жөн. Өте оңай әрі тез жасалатын екі әдістің арқасында шашыңыз әдемі әрі ұзын болады. Бұрында әрі қылықты аруларымыз әрдайым жарқырап, жайнап жүре берсін. Өткен аптада қазақтың ән мектептері туралы сөз қозғадық. Бүгін әңгімені ары қарай жалғастырып, Жетісу ән мектебі туралы айтып өтсек. Жетісу мектебі қазақтың көне әндерінің, әсіресе халықтық әуендердің мол сақталған әншілік өнер шоғыры саналады. Орындалу мен домбырада сүйемелденуі архан деріне өте ұқсас, сондықтан бұл мектептің өкілдерінің ән қоржында арха сазгерлерінің әндері де кең орын алады. Жетісу әншілігінің көрнекті өкілдері ретінде Жамбыл, Кенен, Қапес, Пішан, Дәнеш, Рақышевтарды атай аламыз. Жетісу ән мектебінің кәсіби тұғырын қалаған Жәнібек Карменов. Ал оның ізін жалғастырушы шәкірті Ержан Қоспармақов. Бәрекелді, Айда, қалай ойлайсың, бүгін жаңа күннің ән шеруінде қандай әндер шырқалады? Бұл сұрақ мен де мазалайды, ал жауабын дәл қазір білетін боламыз. Бірге көрейік, кезекте ән шеру айдары. Ана, осы бір үш әріптің өзіне бүкіл ғалам сиіп тұрғандай. Бір қолмен бесікті, енді бір қолмен әлемді тербетіп отыратын жанға қанша ән арналса да жеткіліксіз болар. Себебі жәннәт ана табанының астында деп жатады. Әншеру айдары бүгін ана туралы әндердің үздік бестігін ұсынады. Ал ананың қадырын айтайын, балаға деген ықыласын санаға салып байқайын. Қоңыр дауысты еркін ана туралы әнін жүрекке жеткізе білді. Ананың қадырын ол мен қыз тіріде білсе деп әндеткен әнші құдды бір өзінің ішкі дертін жеткізіп тұрғандай. Бейне баянда басты рөлді өнер иесінің қарындасы Жәніл Нұржанова сомдаған. Анамызды қашанда қадірлей білу керектігін осы бір бейнебаян арқылы жеткізе білген Алтынайдың кез келген әнді нақышына келтіріп орындайтынына ешкімнің дауы жоқ. Дегенмен бұл ән біздің 4-ші орында. Ақын Мұқағали Мақатаевтың бұл әні жыр атаулының үздігі. Қаншама батырды да, дана мен ақынды да дүниеге алып келген ана қашанда ғазиз. Әнші Өмір Құлдың орындауындағы осынау ән қайта жаңғырғандай. Айта кету керек, әнші бұл әнді өз анасына арнаған. Басты кейіпкер де өз анасы. Сол үшін де 3-ші орын. Иә,
бұл тақиялы періште фильмінде орындалған әнт бұл жолы мұны Қайрат Нұртас орындауда тіпті бейне баянда түсірген. Нұртас орындаған кез келген ән хитке айналар сөзсіз, тіпті хит әннің өзі де қайта хит болмақ. Оған осы туынды дәлел. Артық пікірді қажет де етпейтін бұл ән сөзсіз үздік атануға лайық. Әрбір адамның жарық дүниедегі жанашыры да, жақыны да анасы екенін жеткізе білетін Майғазиев Мырзаның бұл туындысы көрермендердің жүрегін жаулап, көңілінен шыққан үздік ән. Ендеше Сәкен Мырзаны бірінші орынмен құттықтаймыз. Ал сөз соңында айтарымыз, аналарымыз аман болсын. Қазын Абдығаппар, Жаңа Күн. Айда, бала күнде қандай ойыншықтар жақсы көретін едің? Енді барлық қыздар сияқты қуыршақтармен көп ойнадым. Ал сен қандай ойыншықпен көп ойнайтын едің? Біздің бала күнімізде құрастырғыш ойыншықтар сәнге айналды. Мен сол құрастырғыштармен неше түрлі ғимараттар жасайтын едім. Иә, ойыншықтар балалардың ең сүйікті және ең жақын достары. Білесің бе, әлемдегі ең алғашқы ойыншыққа 3000 жыл болыпты. Бұл ойыншық ежелгі парсы жерінен табылған, ал қазір Париждегі Лувр мұражайында сақтаулы тұр. Ал біздің келесі айдарымыздың кейіпкерлері қандай ойыншықты жақсы көреді екен? Оны мүмкін өздерінен сұрап көрерміз. Олай болса, дәл қазір балапандар айдарын көрейік. Ау, мұрт құлпын ай қарбыз. Банан, жүзім, қарбыз, домалақ, жасыл болады. Үшін кесең, қызыл болады. Қауын, алма, алмұрт, құлпынай, таңқылай. Қауын, сұлпақ, сары болады. Мама, мамадан бәрене жасайды. Мысық, ит. Қазақ елі эфирде Жаңа Күн бағдарламасы. Ал біз сіздерді студиямызға келген қонақтармен таныстырып өтейік. Қоңыр дауысты қоңыр тобының әншілері Бауыржан мен Жазира. Жүрек пернесін қағып, қазақтың қоңыр діріл, қоңырын, қоңыр даусын өзінше жаңғыртқан топтардың бірі қоңыр. Топ мүшелерінің үшеуінің де үні жанға жағымды, тыңдаушының көңіл күйін дөп басады. Қазақы қалыпты жоғалтпай, этноспаптарды байланыстырумен ерекшеленеді бұл топ. Қош келдіңдер студиямызға. Жалпы көңіл күйлерің қалай таңғы? Қош көрдік. Өте керемет. Жалпы қоңыр тобында қандай жаңалықтар болып жатыр? Енді халық әншіден не күтеді? Жаңа бейне баян, жаңа әндер күтеді. Сол жаңа әндер жазылып жатыр. Бейне баянды енді түсіріп қойдық, бірақ әлі көрсетілімге телеканалдарға берген жоқпыз. Бірақ жаңа бейне баянымыз бар. Қандай әнге түсірілді? Алтайдың халық әні «Бесік жыры» деген кішкентай бүлдіршіндерімізге арналған ән. Сол әнге бейнебаян түсірген болатынбыз. «Бесік жыры» ол жаңа ән ба? Жоқ әлде? Жоқ, ол біраздан бері жазылған ән болады. Сөзін өзі осында Сержан ағамыз, Тұрсынжан ағаларымыз жазып, негізгі ән Алтайдың әні, халық әні. Сөзін бірақ? Сөзін қазақшаға аударып. Қазақшаға аударып жазған болатын. Интерпретация болды ма? Жоқ әлде? Қаз қалпында жасалды ма? Сол негізі ол жақта да сол кішкентай бүлдіршіндерге арналған ән болған. Соны біздер тек қана сөзін ғана қазақшаға аудардық. Әуені, мағынасы барлық әннің сол бойында қалды. Бізге жеткен ақпараттар бойынша Жазираның жалғыз өзі емес, отбасында ата-анасы да ән айтады екен деген сондай бір. Иә, енді Аллаға шүкір әңгімелер бар. Отбасым өнерден кенде емес. Әкем музыкант, ән айтады, анам асабалық, әншілікте бар. Тараздан қойыңыз? Иә, Тараз қаласында. Ағам оператор. Енді өзім кішкентайынан сол кісілермен бірге
жаңағы тойға шығып, ән айтып, қонақтар келсе сол кісілерге ән айтып беріп, сөйтіп жүретімін. Енді ол рас. Анам да, әкем де, бауырларым да барлығы ән айтады. Қазір әншілер көбіне әншілікпен қоса киноға түседі, жақсы көреді. Және ол сәнге де айналған сияқты, сериалдарда, тележүргізушілікке барлығына құмар. Сіздердің топтарыңызға ұсыныс түсті ме осы киноға, сериалға түсуге? Енді ойларыңыз да бар ма? Иә, оны жақында осы көп болған жоқ. Біздің осы жазираға ұсыныс түсті. 16 сериялық киноға маған ұсыныс түсті. Енді қандай кино, режиссер, продюсер кім, мен оны айтпай қояйын. Бірақ өте бір аз уақытта маған хабарласты. Содан кейін енді аз уақыт болғаннан кейін біздің жаңағы графикімізге сай келмей, содан кейін енді оларға жоқ деп айтуға тура келді. Жақсы, енді әңгімемізді осы жерден үзетірейік, өйткені бізде қызық тақырыптағы бейне сюжет бар. Сұхбатымыз содан кейін жалғасады. Қазақ эстрадасының жарық жұлдызы Жеңіс Ысқақова әншілік өнерге бала кезден жақын болып өсті. Ол орыстың примадоннасы атанған Алла Пугачеваның әнін сүйіп тыңдайтын. Иә, бастапқыда спорт өнеріне барғысы келген, десек те кейін жүрегінің қалауы мүлдем басқа екеніне көз жеткен. Қазіргі таңда әншілік кәсіпті нәсіп еткен сыр сұлуы бұл мамандықты таңдағанына ешбір өкінбейді. Есім білгелі өзім ән айтамын. Және де әпкелерім де, шешем де айтады. Кішкентай кезінен әйтеуір аузыңды жаппай өлең айтып жүретінсің. Тіпті ағаларым, Женка, аузыңды жапшы деп маған айқайлайды екен. Сосын мен қатты сөйлейді екенмін, оны өзім байқамайды екенмін. Әнге жастайынан ғашық болған Жеңіс 1988 жылы Москвада өткен бүкіл одақтық жаңа есімдер байқауында алғаш жүлделі болады. Міне, одан кейін талай уақыт өтті. Қазір ол жұртты күміс көмей дауысымен тәнті етіп келеді. Жеңіс ән айтқан сайын жаным жадырай түседі дейді. Менің өмірім, менің жұмысым, менің сүйікті жұмысым. Мен сүйім өз жұмысымды. Жаңағы рахаттанып тұрып айтам әнді. Өзім кейде үйде отырып кейде айқайлап өлең айтам. Кейде бір көңіліңе бір жақсы әндер келіп қалған кезде бір үйде отырып ән айтқан жақсы көремін. Әншінің әрбір күні қым-қуыт тіршіліктен тұрады. Ән жазу, концертке дайындалу, гастрольдік сапарға шығу. Бұл Жеңіс үшін үйреншікті жағдай. Әрине өнерде жүру оңай емес, десек те сүйікті ісі оған көтеріңкі көңіл сыйлайды. Ендеше еңбегіңіздің жемісін жеп, елінің еркесі бола бергейсіз. Сөз соңында шығармашылық жаңалықтарын сұрап қалдық. Ойда жүрген әндер бар. Жас сазгерлермен жұмыс жасап жатырмын, Дүйсенхан Сыздықовпен жұмыс жасап жатырмын. Сосын қазір Қыран тобымен де жұмыс жасап жатырмын. Бір ғана дуэт емес, дуэттеріміз уже 5-6 болып қалды. Ол да бірге сахнада жүріп, бірге концерт қойғандықтан бізде бір қарым қатынас болу керек, сондықтан да біз осылай жұмыс жасап жатырмыз. Эфирде жаңа күн бағдарламасы және бүгінгі біздің студиямыздың қонақтары Қоңыр тобының әншілер Бауыржан мен Жазира, тағы да қош келдіңіздер. Қош келдіңіздер. Ал сіздердің продюсерлеріңіз Сержан Молдасанұлы осы Қоңыр тобына іріктеу кезінде 30 адамның ішінен сіздерді таңдап алды дейді. Сол 30 адам енді немесе одан да көп, одан көп. 60 шақты адам кастингке қатысқан. Сонымен біз енді 60 адам болғанда қыздар жігіттер аралас барлығы аралас қатысқан. Біз ең соңында бардық. Енді бақшабама дейді. Аллаға шүкір біздің бағымыз шапты. Басқа әншілерге қарағанда Қоңыр топ сондай өзі қоңыр десе қоңыр мінез, тып-тыныш қана өзімен өзі жүретін топ. Сіздер жайында бір қауесет, ақпарат, артық сөз жоқ. Мұның құпиясы бар ма, сыры неде? Жоқ, сіздерді продюсер мықты ма? Жоқ, мәселе ода емес, мәселе өзіміздің мінезімізде шығар деп ойлаймын. Өйткені үшеуімізде қарапайымбыз, артық әңгімеміз жоқ. Бізге егер артық әңгіме айтса, оны ешқандай сын деп қабыл аламыз өзімізге. Мүмкін бізге дұрыс болмаған шығар деген ой. Иә, адам сын. Бірақ енді дегенмен де ешкімге ешқандай зияныңыз тимесе екен деп өзім. Енді осы уақытқа дейін ренжіген кездеріңіз болған шығар, әйтеуір бір әншіге, біреуіне апазға сақтансын. Мүмкін емес ол.
Мүмкін емес қой, өмір болған. Бізде ешкімді жай қалдырмайды ғой біздің әншілерді. Әрине болады, бірақ ол өзінің ішінде, өйткені кейбіреулер саған сын көзбен қарап, киіміңді айтып жатады. Бірақ енді одан нәтиже шығаруға тырысасың ба өзің? Әрине тырысамын. Әрине, әрине. Соны айтқан жерін үйіне барып, анықтап, зерттейсің, қарайсың, ойланасың. Мүмкін ол кісі дұрыс айтқан шығар, мына жерін өзгерту керек шығар деген ойлар келеді әрине. Қоңырдың сонда тағы да сұрайын, костюмдермен кім айналысады сонда? Кім бекітеді? Кім таңдайды? Енді қазіргі таңда бізде дизайнер жоқ, дизайнер өзіміз, біз осы Қоңыр тобының мүшелері, продюсеріміз. Кимдерді тіктіртетін кезде барлығымыз ақылдасып, өрнекті мына жерге қоямыз, не болмаса мына жерге қоямыз деп, барлығымыз ақылдасып шешеміз костюмдерімізді. Ал ән таңдаудағы басты кеңесшілеріңіз кім? Басты кеңесшіміз енді продюсеріміз деп айтсақ болады. Және өзіміздің үлкен жанашыр ағаларымыз бар. Тұрсынжан Шапай, жаңағы ғалым дөскен деген, Гүлнар Салықбай деген әпкеміз бар. Сол кісілер барлығын таңдап, бізге көрсетіп, тыңдап, бәріміз бірге бірігіп, әнді сөйтіп таңдап. Ал үшеуіңіз араңызда, я келіспей, мен нанын қалайым, сен нанын қалайсың деген әңгімелер болады ма? Мен бұл әнді айтқым келмейді деген сияқты. Қазіргі таңға дейін ондай нәрсе болып көрмейді. Бір ауыздан барлығыңыз. Барлығымыз бір ауыздан келісеміз. Бәрекелді. Қоңыр тобын бүгін өкінішке орай толық құрамда көріп отырған жоқпыз, бірақ сонда да енді ән айтқызбай жібермейміз. Олай болса енді барша қазаққа белгілі қазақтың халық әні бір бала деген әнді орындап берейік. Қабыл алыңыздар. Талдан таяу жас бала. Бәрекелді, айды екеміз қосылайын десек, үшінші төрінші дауыс ұстай алмаймыз. Әнді құртамыз ба деп тұншы отыра берейік. Енді халық қайтар таңғы тілектеріңіз болса, мархабат. Барша қазақстандықтарға бүгінгі күндеріңіз сәтті болсын, жақсы жаңалыққа толы болсын дейміз. Үй жотбастарыңызға ынтымақ, береке, тек жақсылықты Аллах нәсіп етсін. Тағы да барша қазақ еліне қайырлы таң дейміз. Күндеріңіз жақсы болсын. Тек қана отбасыларыңызға амандық тілейміз. Жаңа күн құтты болсын. Рахмет көп-көп. Рахмет өздеріңізде жаңа күнде тек қана жаңа жетістіктер мен жаңа белестер тілейміз. Амин, рахмет. Рахмет. Ал біз бағдарламамызды әрі қарай жалғастырамыз. Төртінші желтоқсан күн бейсенбі. Бүгін үнді әскери теңіз флотының күні. Және информатика күні. 1996 жылы Ақмола аграрлық университетіне қоғам қайраткері ақын жазушы Сәкен Сейфуллин есімі берілді. Осыдан 16 жыл бұрын Қазақстан Республикасы үкіметінің қаулысымен Қаз теңіз көлік флот ұлттық теңіз кеме компаниясы ашық қоғамы құрылды. 1938 жылы физика-математика ғылымдарының докторы, профессор Қазақстан Республикасы ұлттық ғылым академиясының академигі Харин Станислав Николаевич туылды. Төртінші желтоқсанда дүниеге келген барша көрерменді шын жүректен құттықтаймыз. Өмірлеріңіз нұрға, әрбір күндеріңіз шуаққа бөленсін. Айда, сен білесің бе, 20-шы ғасырдың алғашқы жартысында жазғы олимпиада ойындарының бағдарламасында суретшілер мен сәулетшілердің, мүсіншілер мен музыканттардың және де ақындардың арасында сайыстар өткізілген. Қызық дерек екен. Ал сен білесің бе, иттер мен пілдер қолмен нұсқаған нәрсені түсінетін жануарлар екен. Міне ғажап, тағы бір дерек атап өтейін олай болса, мамандардың айтуынша, адам ғарыштық кеңістікте скафандрсыз 30 секундтай тұра алады. Ғарыш кеңістігінде ғарышкерлер кенеттен пайда болған сәуле жарқылын көреді екен. Мұның сыры ғарыштық сәулелер көз көру жүйкесіне тиіп кететін көрінеді. Ал жерде бұл құбылыстан бізді магнитосфера қорғайды. Қызықты деректерді сіз білесіз бе, Айдар жалғастырады.
футбол десе, ішкен асын жерге қоятын адамдар көп. Тіпті сүйікті командасының ойнын көру үшін барлық жұмысты ысырып қойып, теледидар алдына жайғасаты немесе алаңға қарай жүгіретін нағыз футбол жанкүйерлері әр матчтың ерекше сәттерін бірден жаттап алады. Дегенмен футболдың мән-мағынасын түсінбейтіндер де бар. Ал сіз тарихтағы ең ұзақ футбол матчын білесіз бе? Футболды бар жантанмен жақсы көретін ойыншылар 90 минут емес. Бірнеше күн бойы жасыл алаңда ала допты қуалауға дайын. Мәселен, 2009 жылдың 11-12 сәуір күндері Ұлыбританияда ең ұзақ футбол ойыны өтті. Бристоль футбол академиясы мен Лидс Бэджерс командасы алаңда 36 сағат бойы футбол ойнаған. Бұл матчтың соңында Лидс Бэджерс командасы жеңіске жетті. Олар қарсылас командаға 285 гол салған, ал Бристоль командасы 255 гол салды. Бұл ойында Лидс Бэджерстің шабуылшысы Адам Макфи үздік ойыншы атанды. Ол 75 гол салған. Бір қызығы, аталмыш матчта әр командада 18 ойыншыдан болды. Футболшылардың әрқайсысы 18 сағаттан ойнаған. Жалпы ойын барысында спортшылар алаңда 70 шақырымдай жүгірген. Өткен жылы Манчестерде өской футболшылар 72 сағатқа созылған футбол матчын өткізген. Дегенмен бұл да ірі көрсеткіш емес. Биыл маусым айында француздық Кербак коммунасының екі әуесқой футбол командасы 73 сағат бойы футбол ойнаған. Жолдастық кездесуге әр командадан 11 ойыншы қатысты. Жалпы есеп 475-473. Бұл матч тарихтағы ең ұзақ футбол ойыны ретінде Гиннестің рекордтар кітабына енгізілді. Бүгін желтоқсан айының 4-ші жұлдызы. Жаңа күннің бейсенділік шығарылымында сіздермен бірге менің әріптесім Асхат Садырбай және Аида Жантілеуова. Бізге берілген жарты сағат сырғып өте шықты. Енді әріптестерімізге сөз тізгінін ұсынар уақыт келді. Ендеше әріптестерге кезек берейік. Ал біз жарты сағаттан соң сіздермен қайта жүздесеміз. Қызықтың бәрі әлі алда. Африкадан Астанаға Шымкент арқылы жеткен зәңгі бауырлар. Қызық өрек. Аспанға қараймын. Үш қоңыр. Үш қоңыр. Үш қуанаран туған жерім, рахымдырын туған жерім. Сіз танитын тұлға? Әр адамның өзінің өмірі бар, әр адамның өзінің тағдыры бар. Мен оны қанағат, доға, шүкір дейді. Қазақ киносындағы президент Нұрлан Әлімжанов қана ма? Әрине, ол кісінің көз қарасын, көзіндегі отын алуға, мейлінше ішкі жан дүниесіндегі мазалаған ойы рухын беруге тырыстым. Азат елім, байтақ далам, Қазақстан. Орталық хабар, осының бәрі. Сөз термеңіз, ой терім. Қалқым, Қазақстан. Бағаланың дауысын танымай қалды мен жерде. Бит бастады ғой. Айдала, ерзар. Жүрегім, менің жүрегім. Жігіттердегі бағлан, Нұрлан Өнербаевтың күйеуі болады екен. Өз деген ана, ана деп қана бағала, оны бағала. Музыканы естісе, ән жағынан өз-өзін ұстай алмайды. Жүр мені жаным, сезімің алдады. Аталар квартет деп атауға болады. Мұрсаққа ерді осын байқасын ба ұлған бұл. Айдар бағлан шау болсаң да ғашықпын саға. Бенефис шоуды күттіңіз. Маған жастан күлегі. Как вы думаете, кого выпустит сейчас из тьмы наш волшебный фонарь? Имя этого человека во всем мире ассоциируется с Казахстаном. Кто находится под прицелом Айгуль Мукей? Смотрите в новом сезоне.
тұрғы кесеш біле қырай. Нағаш, үнде барасын, ят тұмасын, бір жыл қыз бері жерге қодейм, сой. Тауық сейтін көп, кевсей мән, дір. Ай, шал! Келді, бекен! Ой, бай, бай, кеттім бәр, кеттім бәр, кеттім бәр. Мама, баба! Ох, ене! Ой, ой, баба! Әр жексенбі кешінде хабар арнасын қосыңыздар, Дудуманды тосыңыздар. Доброе утро всем тем, кто только что проснулся. И всем тем, кто уже успел зарядиться энергией благодаря нашим коллегам. За что им огромное спасибо. Ну и мы, в свою очередь, тоже постараемся подарить вам прекрасное настроение. Друзья, с вами программа «Жаңа күн» и ее ведущая, очаровательная Гульнара Сельбаева. И мой прекрасный коллега Дастен Шакиров. Итак, друзья, когда мы просыпаемся, то нам как-то сложно вот так сразу задуматься. А что, собственно, произошло в мире? Как это точно, Дастен? Но есть вещи, которые позволяют и новости интересные узнать, и советы умные послушать. Да, и все это легко, без напряга. Вот, например, как в нашей утренней программе. У нас, если новости, то только без политики. А если советы, то простые и эффективные. Итак, каждый день с самого утра. Не будем изменять традициям, начнем с новостей. Японские строители планируют реализовать проект по строительству подводного поселения. Архитекторы и дизайнеры компании уже представили план подводного эко-города вместимостью в 5000 человек. Компания собирается реализовать столь необычную идею к 2030 году. В городе под водой, разделенном на три секции, планируется возвести жилые дома, гостиницы и даже завод. Отмечается, что подводные города меньше подвержены разрушению во время цунами и землетрясений, нежели обычные. Амбициозный проект получил поддержку ряда исследовательских компаний и японских государственных учреждений. В столичном театре «Астана-Опера» состоялась премьера грандиозной оперы Джузеппе Верди «Аида». В постановке было задействовано 300 человек – солисты, мужской и женский хор, артисты балета, оркестра и даже дети. И еще одна впечатляющая цифра – в спектакле было использовано 500 костюмов, которые создал итальянский мастер и которые были привезены из Ла-Скала. Дастен, вот что интересно. О пользе зарядки твердят все, и врачи, и родители. Вот только все без толку. Ну почему? Я, допустим, без разминки просто не представляю свое утро. Угу, а я просто завидую твоей силе воли. А у меня и сила, и воля, а вот силы воли нет. Ну, Гульнар, ну не обязательно бегать по утрам по 5 километров или поднимать там 20-килограммовые гантели. Но не пугай, пожалуйста, я к этому еще не готова. Ты знаешь, есть еще зарядка для ленивых. Это интересно, как, лежа в постели, что ли? Вот именно, даже из-под одеяла вылезать не надо. О, вот это я понимаю. А ты не мог бы немного поподробнее рассказать? Ну, знаешь, рассказывать особенно нечего. Просто, когда вы только проснулись, нужно позволить своим мышцам сделать то же самое. Ну, то есть потянуть? Пошевелить руками, ногами, да? Вот именно. Причем подтягиваться нужно с удовольствием, медленно, словно растягивая каждое движение. А, и сколько так подтягиваться нужно? Ну, вот тут главное не увлечься, ага. Гульнара. Такая зарядка для ленивых занимает, ну, где-то 5-10 минут. И делать нужно только то, что хочется делать. Угу, надо покопаться в интернете, подобрать себе такой комплекс. Ну, найди, конечно, но я считаю, что... Если ты утром слушаешь какую-нибудь такую бодрую, ритмичную музыку, то процесс пробуждения идет гораздо быстрее. Друзья, для тех, кто не представляет свою жизнь без музыки и танцев, наш следующий сюжет. Держи ритм. Вчера мы рассказали о невероятно зажигательном карнавальном танце Бразилия. Ну а сегодня попробуем удержать его ритм. Здравствуйте, меня зовут Ксения Пахомова. И сегодня мы вместе с шоу-балетом «Версаль» покажем вам несколько танцевальных элементов из танца Бразилия. Итак, первое движение. С левой ноги выполняем шаг на крест вперед. Раз. Второй шаг в сторону. А. И на два выполняем с левой ноги шаг назад. Три. И назад, в сторону и вперед. Первые бразильские карнавалы, на которых исполняется этот танец, появились еще в 20-х годах.
На сегодняшний день они стали традиционными не только для Рио-де-Жанейро, но и для других крупных городов. Карнавал давно превратился в соревнования, на которых разные танцевальные студии соревнуются за звание лучших исполнителей под столь зажигательные ритмы. Сейчас переходим ко второму, оно называется батукада. Сначала сделаем шаги просто с правой ноги назад. Шаг небольшой, с левой шаг, с правой и с левой. Отлично. Четыре шага назад. Еще раз. И раз, а, два, три, а, четыре. Для того, чтобы освоить это танцевальное направление, конечно, потребуется определенная физическая подготовка. Зато уже через месяц тренировок вы заметите, как ваши движения станут мягкими и пластичными. Подключаем работу корпуса. Выполняем влево, вперед, вправо, назад. Еще раз. Влево, вперед, вправо и назад. Попробуем соединить. И раз, и два. Рисуем круг. И три, и четыре. Ну а теперь давайте посмотрим, что же у нас получилось. Сейчас попробуем соединить все три движения в одну танцевальную связку. Итак, первое движение. И раз, а, два. И три, а, четыре. Еще раз. Пять и шесть. Семь и батукада. И раз, два, три, четыре, круг, пять, шесть, еще два, семь, восемь. Танцуйте с нами и наполняйтесь самыми положительными эмоциями этим утром. Евгения Гришанина, Ильхам Аюпов, Жанна Кун. Дастен, скажи, тебе интересно, как звезды экрана или сцены проводят свое свободное время? Какие они дома или на отдыхе, на пляже или в отеле? Ну, иногда я просматриваю интересные статьи или фото в интернете, наверное, как и ты. Ну да, а вот наши корреспонденты делают это каждый день. Для того, чтобы вы, друзья, могли первыми узнать что-то самое-самое из жизни ваших кумиров. Да, сейчас все просто. А вот ты представь, начало 18 века, нет ни телевизора, ни интернета. Да, и в 19 веке то же самое, но люди всегда стремились к общению. Кстати, именно 4 декабря 1777 года во Франции родилась Жюльет Бернар. Выйдя замуж за банкира Рекамье, она организовала знаменитый салон, который стал политическим, интеллектуальным и артистическим центром Парижа начала 19 столетия. Салон мадам Рекамье посещали Ампер и Сен-Бё, Мереме и Стендаль, Мюссе и Бальзак. Она дружила с Шатобрианом, Гюго и Жермен де Сталь. Это был цвет французского искусства и науки. Всех их сумела объединить мадам Рекамье. Ее имя стало символом, олицетворяющим хороший вкус и образованность. Она была звездой европейского масштаба, о которой говорили и в России, и в Англии, и в Италии, и в Германии. Она не писала романов и не создавала картин, но обладала удивительным талантом притягивать к себе неординарных людей, открывать новые имена и поддерживать их. Да, многим нашим блогерам слава мадам Рекамье и не снилось. Но все течет, все меняется. Кстати, мы обещали зрителям, что их ждет весьма любопытная информация. Конечно, прямо сейчас мы узнаем, кто сегодня оказался в центре внимания и почему в центре внимания. Ян Сомерхолдер, американский актер, продюсер и модель, родился 36 лет назад в Ковингтоне, штат Луизиана. В 2004 году приступил к работе над ролью, которая принесла ему мировую славу. Бун Карлайл – один из главных героев сериала «Остаться в живых», сводный брат Шеннон Рутерфорд. В сентябре 2010 года на экраны вышел второй сезон нашумевшего сериала «Дневники вампира». В нем Ян Сомерхолдер играет злого и коварного Дэймона Сальваторе. Я не смотрю фильмы о вампирах. На сегодняшний день я дышу этой тематикой. Я не видел ни одной ленты из знаменитой «Сумеречной саги», не читал этих книг. Просто у меня есть свой взгляд на образ вампира, и я не хочу засорять голову лишней информацией для воображения. Мне нравится Уильям Дефо за тот сумасшедший, нестереотипный вампиризм, который он изобразил в картине «Тень вампира». Оба брата Сальваторе стали вампирами не по своей воле, но если Стефан проклинает судьбу и ненавидит себя за то, что вынужден пить человеческую кровь, то Дэймон не испытывает никаких угрызений совести. Братья ненавидят друг друга и любят одну и ту же девушку, школьницу Елену Гилберт, которую играет актриса Нина Добрев. Обаятельный злодей в исполнении Йена Сомерхолдера стал одним из самых ярких телевизионных героев 2009 года. По итогам голосования ему была вручена народная премия People's
People Choice Award номинации «Лучший экранный злодей». Снимаясь в кино и телесериалах, Йен Сомерхолдер не забывал и о модельном бизнесе. В 2006 году он вошел в десятку топ-моделей нью-йоркского агентства DNA Models. Актер также является основателем благотворительного фонда. Личная жизнь Йена такая же бурная и изменчивая. В 2000 году Йен начал встречаться с дизайнером Сарой Малистейстой, а через 4 года разорвал отношения ради Ники Хилтон, наследницы всемирной сети отелей. В 2006 году Йен Сомерхолдер был замечен в компании Мэгги Грейс, своей коллеги по съемочной площадке сериала «Остаться в живых». А вот сейчас актер появляется на публике вместе с Ниной Добрев. Его экраны возлюблены в «Дневниках вампира». Однако сами актеры отказываются комментировать свои отношения. Тот уровень децибелов, с помощью которых 13-летняя девушка может признаться вам в любви, это самое потрясающее, что я слышал в жизни. Друзья, мы продолжаем нашу утреннюю программу. На календаре четверг, 4 декабря. Тастин, а ты уже запланировал, куда отправишься вечером? Ну, пока нет, Гульнара. У меня еще и есть время подумать об этом. А вот некоторые из наших зрителей умеют планировать свой отдых заранее. И для тех, кто хочет узнать, куда можно отправиться вечером, наша традиционная афиша. Все самые интересные события культурной жизни в одном сюжете. Друзья, смотрите и выбирайте, что вам больше по душе. Поход в театр, посещение музея или прогулка по вернисажу. И сразу после сюжета в студии программы «Жанна Кун» утренний гость. Кто он, узнаете через несколько минут. Не переключайтесь. В Карагандинском областном историко-краеведческом музее проходит выставка «Археология». Экспозиция зала «Археология» повествует об основных этапах происхождения эволюции человека согласно теории Дарвина. Работа продлится до 1 января следующего года. Также в Алматы проходит выставка «Обычная семья». Главной целью проекта является популяризация семьи и семейных ценностей, таких как верность, любовь и служение. В рамках презентации проекта посетители смогут не только познакомиться с историями различных семей, которые удивят своими интересными судьбами, но и принять участие в интересной развлекательной программе. Выставка продлится до 11 декабря. 5 декабря в Астане в Национальном музее состоится персональная выставка «Другая сторона полуночи» всемирно известного британского скульптора, участника венецианских биеннале Цадока Бен Давида. 7 декабря в Астане в 19 часов в концертном зале «Казахстан» состоится концерт императрицы русской эстрады Ирины Аллегровой с программой «На бис». В Карагандинском областном историко-краеведческом музее проходит выставка «Нумизматика». Особое место в экспозиции занимает раздел о казахстанской валюте тенге. Работа продлится до 1 января. 12 декабря на главной сцене Алматы состоится концерт «Звезды русской мировой оперы» с участием солистов Большого театра России. Оказывается, ипотеку подарили миру греки. В 6 веке до нашей эры жители Балканского полуострова придумали новую систему кредитования, когда в качестве залога выступали земельные владения. В Древней Греции на земле должника кредитор устанавливал табличку, означавшую, что в случае невыплаты долга земля перейдет в собственность кредитора. Именно эта табличка и называлась ипотека. Обеспечением займа и основной гарантией возврата служила личность должника, которая в случае невыплаты суды попросту стиралась. И должник становился рабом, а все его движимое и недвижимое имущество шло в уплату долга. Спустя несколько веков ипотеку переняли у греков римляне. При императоре Траяне существовали специальные фонды, средства которых направлялись в поддержку сирот и вдов. Программы кредитования в данных фондах позволяли остро нуждающимся гражданам выше приведенной категории предоставлять ипотечные кредитные займы под 5% годовых. А вот ипотечное кредитование в современном виде было разработано несколькими крупными европейскими банками вскоре после Второй мировой войны, когда большая часть населения бедствовала.
Разработанная и успешно воплощенная в жизнь программа ипотечного кредитования буквально перевернула европейский рынок недвижимости. Люди получили возможность приобретать жилье в кредит. В связи с резко возросшим спросом на недвижимость, цены немедленно стабилизировались. Начался строительный бум. Кстати, послевоенная Европа отстроилась и преобразилась во многом благодаря именно ипотеке. Сегодня это уже привычный и наиболее доступный способ приобретения собственного жилья. Думаю, что тем, кого интересует эта тема, будет полезно посмотреть наши утренние советы. И не только послушать, но и прислушаться. Утренние советы. Согреваться горячим чаем в морозные вечера на своей кухне алматинка Зарина Акишева мечтала давно. Несколько лет девушка снимала квартиру, строго следуя условиям арендодателей. Но в итоге решила, что лучше платить деньги банку и со временем стать обладательницей собственного жилья. Из всех банков, в которые я обращалась, ипотеку с минимальным первоначальным взносом предоставлял только Сбербанк. У меня был первоначальный взнос 10%, и я взяла ипотеку под 14% годовых. На целых 20 лет меня радует то, что те деньги, которые я платила бы за аренду, сейчас уходят за погашение моего ипотечного займа. Последние годы ипотечный рынок Казахстана находился в стадии застоя. Существенную динамику в этот сегмент внес Сбербанк. На сегодня доля банка в общем приросте жилищного кредитования составляет 20%. Фактически за прошедший период в этом только году ипотечный портфель прирос у нас более чем на 50%. В отдельных регионах темп прироста таких как Актобе и Актау, он приближается к 90%. То есть фактически мы являемся лидером на этом рынке. Сегодня Сбербанк предлагает своим клиентам самые выгодные условия по ипотеке. К примеру, по программе «Жилищный кредит» можно взять заем как с подтверждением, так и без подтверждения доходов. А ипотека «Молодая семья» дает хорошие возможности молодым супругам. Минимальный первоначальный взнос. Он составляет у нас 10% минимум. Можем снизить первоначальный взнос до 0%, если заемщик предоставит дополнительный залог. Также ставка вознаграждения, минимальная ставка вознаграждения у нас 10,5% в зависимости от срока и залога. Страхование недвижимости приобретаемое осуществляется за счет банка. Максимальный срок кредита учтен, это 30 лет. Комиссия за оформление кредита у нас 2% максимально. Чтобы получить ипотечный кредит, достаточно обратиться в любое отделение Сбербанка и иметь при себе минимальный пакет документов. Удостоверение личности и документы на приобретаемую недвижимость. Супружеским парам нужно предоставить свидетельство о браке, а рассмотрение заявки занимает максимум 8 рабочих дней. По ипотеке «Молодая семья» возраст одного из заемщиков либо созаемщиков супругов должен не достигать 35 лет, то есть возрастной барьер – это от 21 года до 35 лет. Обязательно нужно иметь гражданство РК, либо вид на жительство РК для иностранцев. И третий момент – это стаж на последнем месте работы 6 месяцев. По программе «Жилищный кредит» здесь мы кредитуем от 21 до пенсионного возраста. Также минимальный стаж на последнем месте работы 6 месяцев. И гражданство РК. Еще одно преимущество. В качестве залога Сбербанк принимает не только квартиры, но и частные жилые дома. Кроме того, работая в партнерстве с застройщиками, банк дает своим клиентам дополнительную гарантию на то, что они получат свое жилье. Если у застройщика завтра будут сложности, деньги человека не потеряются, они будут сохраняться на специальных счетах до введения объекта в эксплуатацию. Вот, значит, благодаря нашему участию в таких случаях чаще всего заемщики, покупая квартиры на этапе строительства, могут также получить льготы в части цены на эту квартиру. Брать или не брать ипотеку, каждый решает сам. Но пока одни отдают свои деньги за съемное жилье, другие медленно, но верно с помощью ежемесячных взносов приближаются к тому, чтобы стать собственником квартиры. И Сбербанк готов вам в этом помочь. Нуржан Джумашев, Ренат Алибеков, Жанакун. Доброе утро, друзья! Это программа «Жанакын». И у нас в гостях заслуженный деятель Республики Казахстан, композитор Еркен Нтыкбаев. Еркен Нтыкбаев – известный композитор, заслуженный деятель искусств Республики Казахстан. Всю сознательную жизнь посвятил музыке. Мало кто знает, что еще в детском саду Еркен на слух подбирал на фортепиано незатейливые песенки и был влюблен в Баха и Бетховена.
Доброе утро, дорогие телезрители! И у нас сегодня в гостях заслуженный деятель Республики Казахстан, композитор Еркин Энтекпаев. Доброе утро! Доброе утро! Доброе утро! Ну, как ваше настроение? Ой, замечательно! Я всегда, знаете, стараюсь, не то что стараюсь, я всегда стараюсь день начинать и с хорошим настроением. Ну, вы пришли по адресу. Я думаю, да. С нашей студии вы просто уйдете в отличном настроении. Если вы пришли с хорошим настроением, то от нас уйдете вы с отличным настроением. Несомненно. Скажите, вы родом из Усть-Каменогорска? Да. Расскажите, как вы попали и в Алмату? Расскажите свою историю. Ну, вы знаете, вообще я родился и вырос в Усть-Каменогорске и воспитался там, закончил музыкальную школу, как все наши дети, музыканты, музыкальное училище, участвовал во всех конкурсах, во всех мероприятиях концертных. А потом уже, будучи уже студентом училища, после окончания поступил в консерваторию в Алмате. Это было в 1979 году. Как было это давно. Давненько. Вообще, Еркин, Восточный Казахстан славится своими талантами. Скажите, почему? Всему вина природа или что, на ваш взгляд? Ну, вы знаете, я думаю, что талантами славится, я думаю, что не только наш Восточный Казахстан славится, вообще Казахстан. Да и много талантливых музыкантов и талантливых писателей, поэтов, спортсменов, и столько замечательных людей по всей земле. Поэтому, ну, я думаю, что в Восточном Казахстане тоже очень много талантливых музыкантов, вот вы точно это подметили, не только музыкантов, и спортсменов. Ух ты. Mm-hmm. Скажите, вы пишете для Розы Рымбаевой? Ну да, я пишу для Розы Рымбаевой, но вообще я стараюсь общаться и работать со многими нашими... Для кого вы еще пишете? Многими артистами, ну, вокалистами. Вообще, в 2008 году прошел первый мой авторский вечер во Дворце Республики, и на этом концерте участвовали наши, скажем так, корифеи и многие звезды, как Батыр Шукенов, Нагима Искалиева, Роза Рымбаева, Толкын Забирова, Мэдоу Рымбаев, наш замечательный. И много было молодежи, и все это было сопровождение эстрадного симфонического оркестра. Был замечательный вечер, потрясающие аранжировки. И я думаю, что вот на следующий год я планирую сделать вечер в Астане с известным оркестром Аблаева. Поэтому милости просим, приходите. Очень интересно узнать, вы как вы пишете? Вы сначала пишете песню, а потом уже как бы предлагаете ее артисту, или артисты сами там как-то хотят их взять, или вы пишете для определенного артиста? Вот очень интересный и очень интересный вопрос. Вы знаете, происходит по-разному. Вообще, раньше часто происходило, как мне приносили текст. Я долго размышлял над идеей текста, над смыслом, над, вообще искал, скажем, такого посыла вдохновения, и потом уже брался за какой-то, ну, материал. Я, когда долго не подхожу к инструменту, обычно человек скучает, ну, музыкант скучает. И проходит какое-то время, и вот эти наброски, эти мысли сразу появляются. Ну, то есть в это время я стараюсь как бы зафиксировать вот эти мелодии или какие-то музыкальные моменты. Потом после какой-то такой работы уже формируются песни. И потом уже я, судя по, какая песня получается, мелодичная или она какая-то такая энергичная, ну, то есть одним словом, или, скажем, в каком-то стиле, я уже немножечко, поскольку если мы общаемся со всеми вокалистами, музыкантами, и уже чувствую, что, допустим, вот такой-то материал подойдет именно... Ну, скажем, какому-то мужскому, молодому, ну, голосу, скажем. Или эта баллада подойдет, допустим, женскому голосу. Или там песня, допустим, баллада, песня о матери, или песня там о чем-то таком нежном. Ну, Ну что ж, друзья, я предлагаю немного отвлечься и посмотреть сюжет наших корреспондентов. Сегодня мы познакомимся с творчеством французской певицы Изабель Жифруа. В музыкальном мире ее знают как артистку ЗАЗ. Недавно она выпустила свой третий студийный альбом под названием «Париж». Своей рецензией на эту пластинку поделится композитор, продюсер и певица, известная под псевдонимом Мерген, Акмарал Зыкаева. Со времен Эдит Пиаф, Патриси Касс, мало кто поет в тех же направлениях по голосу. То есть по исполнению. И вообще ЗАЗ, она очень похожа по голосу на Эдит Пиаф.
как будто она поет, та же самая Пиаф поет, но в совсем каком-то новом, странном стиле для нее. Но тем не менее, музыка Заз, она трансформируется из привычного нам французского шансона в нечто такое мультикультурное. Альбом назван в честь столицы Франции неспроста. Изабель Жифруа посвятила очередную пластинку городу Париж по просьбе своих слушателей. Правда, это произошло на пике ее популярности. Артистка долго шла к своей известности. Причина тому – ее непростой характер. По обложке этого альбома, да, по ее личным фотографиям, визуалам этого альбома, можно сказать, и увидеть ее настоящий бунтарский характер. То есть вот она сидит со своим аккордеоном и пристально смотрит на своего слушателя. И это слышно в ее музыке, потому что на самом деле она настолько близка к народу. Она же была уличным музыкантом. Пела в барах, ресторанах. И только в 2011 году она становится более-менее известной для самой Франции. Франция начинает ее признавать. С песней «Живу» она даже побила свои рекорды во Франции. И вот с этого момента начинается ее восхождение как французская певица. Во всем мире музыкальные эксперты и простые слушатели восхищаются уникальным творческим образом певицы, а также необычному стилю исполнения произведений. В песнях «Заз» вообще по стилю проскальзывает не только шансон, это и акустическая музыка, это и даже латинские какие-то влияния, испанские влияния. То есть такое перемешение стилей, причем акустических стилей, акустических направлений, оно порождает вот ее свой самобытный такой вот образ музыкальный, стиль. И вообще все это направление, оно трудно поддается объяснению. Но в целом мы можем сказать, что это французский шансон. Как говорил Людвиг ван Бетховен, музыка – посредница между жизнью ума и жизнью чувств. Поэтому выбирайте качественные композиции и приятного вам прослушивания. Plus on réduit son éclairage, plus on voit briller son courage, sa bonne humeur et son esprit. Paris sera toujours Paris. Nourjan Jumashev, Ilham Ayupov, Jeanne Kun. Доброе утро всем тем, кто только проснулся. Это программа «Жан Акын», и у нас в гостях композитор Еркен Энтербаев. Еркен, еще раз доброе утро. Скажите, пожалуйста, если вот говорить о музыке, вам нравится то, что сейчас слушает наша молодежь? Если честно сказать, не совсем. Ну, это, можно сказать, вы знаете, это мое субъективное мнение, может быть. Это первый момент, второй момент, может быть, чего-то много, чего-то я не знаю, может быть, чего-то я не то, что не понимаю. Поэтому для того, чтобы как бы полностью понять этот вопрос, постараться нужно вникнуть. И, в принципе, чем мы и занимаемся. Но в двух словах, если сказать, знаете, что всему как бы свое время, то есть какому-то отрезку присущи какие-то, допустим, что-то, какой-то отрезок времени, то есть какая-то информация. Поэтому, допустим, скажем, в 70-х, 80-х годах было присуще какой-то стиль, да, такие-то гармонии. Чуть попозже, скажем, в 90-х годах, ну, помните, уже как-то другая там музыка, или ну, даже вот мода, одежда. Если лучше было, конечно, не забывать, не терять свои корни национальные, национальные вещи. То есть это всегда нужно будет уважать и помнить об этом. А ваша музыка, она... Вы можно знаете... сказать, что она обладает национальным колоритом? Или она такая международная? Вот вы точно угадали. Почему? Потому что, поскольку мы все всеядные, всем живы интересуемся, поэтому я бы сказал, что моя музыка... Ну, если уж нужно будет, я напишу что-то такое фольклорное, национальное, колоритное. А так вообще, наверное, более... Мне так кажется, что она более склонна к такой европеизированной, ну, европейской музыке. Ерген, ну скажите, какие у вас планы на будущее? Чего нам ждать? План на будущее сделать... уже давно я не давал концертов, собралось очень много интересного материала. И это обсуждалось с нашими известными, ну, музыкантами, вокалистами. Вот. И все это перейдет, знаете, в такой телевизионный проект, концерт «Авторский вечер». Я пока не знаю, буду где проходить. Вот, уже делаются аранжировки,
расписываются партитуры. И второе, я планировал сделать авторский вечер в Астане. Потому что там уже не было, а там есть очень крепкий и очень известный оркестр под управлением Александра Аблаева. Шикарный оркестр, и это мечта любого вокалиста спеть именно в сопровождении его. Вот я планировал сделать свой авторский вечер в сопровождении этого оркестра. И я думаю, что это проект воплотится, и еще раз пользуясь моментом приглашаю на концерт. Спасибо большое. Ерген, и еще мой лично мой маленький вопросик. Хорошо. Вот вы работаете всегда с именитыми артистами. Есть ли возможность у такого не совсем именитого артиста, как я, например, исполнить какое-нибудь ваше произведение? Какая возможность? Да, конечно, есть. Да? Тут, в принципе, ничего такого нет. Лишь бы этот формат, то есть эта песня, и цель была понятна, задача была понятна, и вы вынесли то, что нужно. Я думаю, что нет никаких там каких-то там преград. И думаю, что, конечно, очень есть. В смысле, есть возможность. Супер. Ну все, ребят, ждите. Отлично. Спасибо вам огромное за интересную беседу. Что бы вы пожелали нашим телезрителям? Вы знаете, мне хочется пожелать добра и понимания. Будьте терпимы друг к другу, любите друг друга и любите жизнь. Мне хочется еще сказать, что надо не сдаваться перед трудностями. Всегда, не то, что сказать такие банальные слова, а верить в наше светлое будущее. Так как у меня есть такая песня «Евдокия Синемон». Вот это говорит о том, что я верю в завтра, верю будущее светлое. Mm-hmm. Вот, и хочется пожелать вам всего самого-самого доброго и счастья вам. Спасибо большое, Еркен. Видно, что вы действительно светлый человек. Спасибо. Не только внешне светлый, но и внутренне. Спасибо. Спасибо вам большое. Удачи во всех ваших начинаниях. Спасибо. До свидания. Друзья, у нас сегодня в гостях был заслуженный деятель Республики Казахстан, композитор Еркен Энтекпаев. А программа «Жанга Кун» продолжается. Оставайтесь с нами. Қазір әлемде шамамен 1 миллиард 300 миллион отбасы бар. Дүние жүзінде отбасындағы орташа жан саны ең көп ел Ирак пен Мальдив аралдары. Аталмыш елдерде әрбір шаңырақта 7 адамнан бар екен. Ал Дания, Марокко және Швецияда орташа есеппен әр үйде 2 адамнан тұрады. Ботсвана, Грина және оңтүстік үнді аралдарындағы халықтарда әйелдер отбасының асыраушысы болып саналады. Директорге сүйенсек, Америкада бойдағы жігіттер мен тұрмыс құрмаған қыздар өте көп. Бұл елде тұрмыс құрмаған қыздардың саны 14 миллионға жеткен. Жалпы, айда барлық елдерде отбасының қадір қасиеті һәм бақытты отбасы жайлы көбірек айтылу керек. Өйткені, қазіргі таңда жалғыздыққа еті үйренген адамдар көп сияқты. Мұның дұрыс, Асхат. Жаңа күн бағдарламасы отбасын насихаттауды әлдеқашан бастап кеткен. Сөзіміздің дәлелі ретінде келесі сюжетті назарларыңызға ұсынамыз. Бірге көрейік. Алмас Қалжан 12 жасынан футболды жанына серік етіп келеді. Алғашында жай қызығушылық танытып, доп қолаған ол, кейіннен кәсіп қой. Футболшы атанады. Жеткен жетістіктерім аз емес, соның ең маңыздысы мынау медальдарым. 3-ші, 2-ші және 1-ші орын Қазақстан Республикасының чемпионатының жүлдегерімін. Басқа да жүлделерім бар. Халықаралық 2 чемпионатқа қатысып жүлделі орын алған. Және қазіргі таңда әуесқой футбол ойнап жүрмін. Содан мынау 2 кубогым, содан алған кубоктарым. Жылдың үздік ойыншысы деген. Алғашында Алмастың бұл ермегіне ата-анасының көңілдері толмай қарсылық білдірген екен. Бүгінде жоғары оқу орнында білім алып жатқан Алмас футболды әуесқой спортшы ретінде жалғастыруда. Баламның жетістіктеріне өзім ризамын. Қазіргі таңда да оқумен қоса бұл оқумен спортты бөлген емес негізі. Екеуін қатар алып жүр, әлде де алып жүр. Қалжановтар отбасы барлық баласын мақтан тұтады. Бір ұл, 3 қыз тәрбиелеп отырған Нұрлан мен Халима осыдан 27 жыл бұрын отау құрған. Бүгінде балалардың әр жеткен жетістіктерін ауыз толтырып мақтана айтып отыратын олар бала шағасының қызығына шомылып отыр. Ата-ана үшін одан артық бақыт керек те емес шығар сірә. Үлкен қызымыз тұрмыста, күйеу баламыз екеуі бізге 3 немере сыйлап, бүгінде біз 3 немеренің атасы әжесі болып отырмыз. Одан кейінгі қызымыз Натарауан, күйеу баламыз Талғат, Асхат, Диана, Нұрали деген үш немереміз бар. Одан кейінгі ұлымыз Алмас
қазір Қазақ мемлекеттік университетінің 4-ші курсын мен тәмамдайын деп отыр. Саясаттанушы болашақ. Қыздары да ата-аналарының мақтанышы Гүлмира қазақ тілі мен әдебиеті пәнінен республикалық олимпиаданың жеңімпазы. Мен қазіргі уақытта Мұхтар әуезовтің Абай жолын 4-ші томын қайталап оқып жатырмын. Ал енді мынау менің медалім. Республикалық олимпиадада қазақ тілі әдебиетінен 1-ші орын алғанмын. Мынау үркер төс белгісі, бұны Алматы қаласының әкімі Ахметжан Есімовтің қолынан алғанмын. Ұрпақтарының бойына білім мен тағылымды тәрбиені сіңіріп өсірген Қалжановтар бар бақытымыз, байлығымыз, балаларымыз дейді. Асхат қазір селфи туралы білмейтін адам ашығар. Иә, да, оның рас. Селфидің өзіндік тарихы да бар. 1990 жылы алғаш рет піскен гамбургердің, одан кейінгі жылдары Нью-Йорк қаласында серуендеп жүргендердің суретін көргендер оны селфи деп айтпаған. Тіпті даңқты суретшілердің автопортреттері де селфи деуге келгенімен бұл атауды ешкім қолданбаған. Оскар Риландер есімді фотосуретші селфи суретін кезінде аукционда 70 000 фунтқа сатыпты. Міне қызық. Қазір даңқты адамдардың, саясаткерлердің, шенеуніктердің шүкірейген суреттерін әлеуметтік желілерге салу арқылы жұртты шулатуға болады. Оның рас, Асқат. Дегенмен уақыт өте келе селфи де сәннен кететін сияқты. Әрине, әрбір таңсық дүниенің бір күндері ескеретіні заңды. Ақыры селфи туралы сөз қозғаған екеміз. Ғаламтор жұлдыздар жайлы бүгін не дейді екені, соған құлақ түрсек қайтеді. Толықтай келсем, ғаламтор жұлдыздар айдарын бірге тамашылайық. Инстаграм әлеміне қосылған жұлдыз кім? Ресейдің қай жұлдызды қазақстандықтарға қазақ тілінде алғыс білдірді? Толығырақ дәл қазір жұлдызды ғаламторда. Напиши мне о любви всего лишь раз. И больше не пиши мне, не звони, не кричи. Әйгілі ресей жұлдызы, бұрынғы Виагра тобының мүшесі әнші Анна Седокова қазақ жұртына қазақ тілінде алғыс білдірді. Таяуда ғана аяқталған қалауымыз Меладзе халықаралық телешоуында отандасымыз Анатолий Цойдың жеңісіне орай Анна өзі тәлімгер болған әншіге қазақстандықтардың көрсеткен ерекше қолдауына таңданысын және шексіз ризалығын білдірді. Сөз соңында маған көрсеткен жылы лебіздеріңіз үшін шексіз алғыс білдіргім келеді. Жүрегім ылғи сіздермен бірге. Рахмет Қазақстан деп жазған. Тілімізді құрмет тұтып, айна қатесіз жазған Аннаға оқырмандары да ризашылығын білдірді. Инстаграм әлеміне әнші Сейфуллин Жолбарыс қосылды. Әріптестерінен қалмай әлеуметтік желінің бұл түріне қосылған әншінің оқырмандары санаулы күннің өзінде 2000-нан артып жығылады. Әзірге тек концерттерден суреттерін жариялап отыратын әнші Инстаграмда танымал болған селфиге үйренбеген сыңайлы. Ендеше Сейфуллин мырзаның парақшасын өз бақылауымызға аламыз. Өздеріңіз ұққандай кімнің қосылып, ал кімнің не жазатынын жіті бақылайтын жұлдызды ғаламтор алыс жақын шетел жұлдыздарының да парақшасын назардан тыс қалдырмайды. Себебі жұлдызды ғаламтордың ізіне түскен Қазына Әбдіғаппар жаңа көне. Құлақ құрышын қандырар ерекше музыкалық аспаптар болады. Кейде сол аспапта шырқалған әуенді тыңдап қалғып кетесің. Яйда. Мәселен, мен фортепианоны жақсы көремін. 18-ші ғасырдың бас кезінде фортепианоның жарыққа шыға бастауы Еуропа мәдениеті тарихындағы үлкен жаңалықтардың бірі болды. Бұл аспап бүкіл батыс өркениетінің музыкалық мәдениетін өзгертіп, оның бағытын жаңа арнаға бұрып жіберді. 1709 жылы Бартоломео Кристофер есімді италиялық музыкант алғашқы фортепиано аспабын ойлап тапты. Содан кейін ол өзінің осы туындысын нәзік әрі жарқын дауыспен шығатын пернелі аспап деп атады. Бұл атау уақыт өте келе қысқартылып, жай ғана фортепиано деп аталатын болды. Осыдан көп уақыт өтпей, жатып-ақ дәл осындай аспапты Германиядағы музыка пәнінің мұғалімі Кристофер Готлиб Шретер мен француздық Жан Мариус жасап шықты.
Фортепиано нәзік сезімді жүректен шығар әсем әуен жеткізеді. Дұрыс айтасың, Асхат. Музыка жайлы әңгімемізді әлем және әуен Айдар жалғастырсын. Бритни Спирс 1981 жылдың 2 желтоқсанында дүниеге келген. Ол қарапайым отбасынан шыққан. Анасы мұғалім, әкесі құрылысшы болған. Оның Брайан атты ағасы мен Джейми Лин атты әпкесі бар. Ол жастайынан гимнастикамен айналысқан. Әрі шіркеуде ән айтатын. Бритни 8 жасында Микки Маус клубына кірген болатын. 1994 жылы өкінішке орай ол клуб жабылып, үйі Луизианаға оралады. В 1999 жылдың қаңтар айында Бритни Спирстың «Baby One More Time» атты алғашқы әндер жинағы жарыққа шықты. Құлаққа кіріп бойдалған Бритнидің әуезді әндері көптің жүрегінен жол тапты. Бұл ән жинақ оның жарық жұлдыз атануына жол ашты. Әрі осы әндер үшін ол 15 рет пластина сыйлығын емделеді. Бритни Спирстың өнерде бағы жанғанымен жеке өмірінде бақытын таппады. Бастапқыда махаббаттары мәңгі болып көрінген Джастин Тимберлейк пен Бритни 4 жылдан соң кездесулерін тоқтатқан болатын. Бұл әрине жас қыздың жүрегіне ауыр тиді. Араға 3 жыл салып, ол өзінің бала кезден бірге өскен досына тұрмысқа шығады. Бірақ олардың некелері небәрі 54 сағатқа ғана созылады. Бір жылдан соң Бритни тағы бағын сынап көреді, ол Кевин Федерлайнға күйеуге тиеді, бірақ қайта сәтсіздік. Екі баласын қолына алып, ол күйеуімен ажырасады. Осы жылдары Бритнидің жеке жүйесі қатты жұқарады. Оның жеке өміріндегі келеңсіз жағдайлар өнеріне біртіндеп әсерін тигізе бастайды. Балалы болғалы ол өнерді бір жола қойды. Спирс қазіргі таңда ең танымал, әрі ең ауқатты адамдардың қатарында. Оның әндерін миллиондаған халық сүйіп тыңдайды. Десек те, оның бағындырар шыңы әлі алда деп кемел сенеміз. Эфирде жаңа күн бағдарламасы. Бүгін бейсенбі, аптаның 4-ші күні, желтоқсанның 4-ті. Иә, 1973 жылы дәл осы күні адам баласы жасаған құрылғы алғаш рет күн жүйесінің ең алып ғаламшары Юпитерге тақау тұсқа жетіп, жерге оның 80 суретін жіберді. Аталмыш құрылғы америкалық ғалымдар жасап шығарған Пионер 10 атты ғалам шарлық станция болатын. Ал 1996 жылы Ақмола аграрлық университетіне қоғам қайраткері ақын жазушы Сәкен Сейфуллиннің есімі берілді. Иә, қарап тұрсақ, әр күн өмірге бір жаңалық келеді. Оның рас, Асхат. Айтпақшы, бүгін ел ішінде қандай мәдени оқиғалар болады екен? Бұл сұраққа келесі Айдарымыз жауап береді. Бірге көрейік. Кезекте афиша Айдар. Алматы қаласындағы Ғабит Мүсірепов атындағы Қазақ мемлекеттік академиялық балалар мен жасөспірімдер театрында «Қозы көрпеш Баян Сұлу» атты қойылым сахналанады. Сондай-ақ ертең Астана қаласындағы Астана опера балет және опера театрында «Қарагөз» атты концерт жоспарлануда. Артишок театрында «Юнек Тейс» тобының концерті өтеді. Бүгін Мұхтар Әуезов атындағы Қазақ мемлекеттік академиялық драма театрында «Қорқыттың көрі» қойылымы болады. 22 желтоқсан күні Алматыдағы Республика сарайында ән мен әншінің концерттік жаңа бағдарламасы болады. Алматы қаласында «Қарапайым отбасы» атты көрме өтуде. Көрменің мақсаты отбасы құндылығы мен ауыз біршілігін нығайту. Көрме 11 желтоқсанға дейін жалғасын табады. Асхат, соңғы кездері үйлену тойлар ерекше өтеді?
Я замана қарай адамы деген. Қазір тойды қалай өткізем десең де өз еркің. Я тіпті той барысында адам сенгісіз оқиғалар өтіп жатады. Бірақ қазіргі тойлардың басты бір жаңалығы love story деп аталатын әдемі махаббат хикаясы десек артық болмас. Қазір жастар өздерінің қалай танысқаны, табысқаны туралы кішігірім фильм түсіріп, тойға жиналған қауымның назарына ұсынады. Я, мұндай хикаялардың түр-түрі бар. Ең бастысы бұл өмір бойы сақталатын әдемі кино. Асхат, сондай бір қызықты махаббат хикаясын көрсек қайтеді? Мен қуана-қуана келсем, экранға назар аударайық. Өмірдің әрбір күні ғажайыпқа толы десек артық айтпаспыз. Бастысы сол ғажайыпты сезіне білу керек. Кейде ең керемет сәт аяқ асты, тосыннан келеді. Біздің бүгінгі кейіпкерімізде қарапайым техника дүкенінде ғажайыпқа тап боламын деп ойламаған шығар. Бұл Эльдар мен Альмираның әдемі хикаясы. Ер азамат сүйіктісін дүкенге шақырды, бірақ Альмираны дүкенде не күтетінін айтпаса керек. Үлкен дүкенде сатылымда тұрған теледидарлардан өзіңізге аса таныс жақын адамды көрсеңіз, таң қаласыз. Егер ол адам сіз жайында әдемі сөздер айтып, жүректен шыққан лебізін білдірсе, көзіңізге жас үйіріледі. Ильдар дүкендегі барлық адамға өзінің махаббаты жайында баяндауда. Невероятный завораживающий взгляд. Он словно притягивал меня. Когда она уехала в город Павлодар, мы с ней часто созванивались. Я скучал сильно по ней. Охота была с ней побыстрее встретиться. Енді маңызды сәтке де кезек келді. Бір шоқ күлімен бірге Эльдар Альмираға сақинасымен ұсынысын білдіруде. Әрине, мұндай ғажап ұсынысқа Альмира «Я» деп жауап береді. Бір қарағанда қарапайым ғана тосын сый, бірақ мағынасы мен мәні тереңде жатыр. Сіз де осындай таңғаларлық сәттерді видеоға түсіріп, жаңа күннің әлеуметтік желілердегі парақшаларына жіберіңіз. Сіздің бейнероликіңізді бүкіл Қазақстан көреді. Леонардо да Винчидің «Мона Лиза» сүретін әлемдегі ең әйгілі көркем сүрет десек қателеспейміз. Аталмыш картинаға қатысты сан түрлі дерек бар. Сүреттің итальян тіліндегі толық атауы «Лиза Джаконда» ханымның сүреті дегенді білдіреді. Кей мәліметке сүйінсек, сүретте флоренциялық жібек мата сатушының әйелі Франческа дель Джаконда бейнеленген. Леонардо да Винчи өзін әйел бейнесінде салған немесе анасы Кристинаны салған деген алып қашпа әңгімелер де халық арасында жиі айтылады. Луврда сақталған картинаның қауіпсіздігін қамтамасыз ету үшін 7 миллион ақш доллары жұмсалған. Көптеген зерттеулерден кейін сурет қайта өңделіп салынған. 1911 жылы Лувр жұмысшылары суретті ұрлап әкеткен. 2 жылдан соң ол қайта табылды. Леонардоның ең бір ерекше мұрасына көз алартқандар қаншама. Салынған суретке тас лақтырып түрлі түсті сиялар жаққан адамдар да болған екен. Көркем сурет әлемінің қызығы мен шыжығы мол, әр картинаның өзіндік тарихы болады. Яйда, ал дәл қазір суретшілердің әдемі әңгімесін тыңдар кезде келген сияқты. Кезекте қылқалам сыр айдары. Қылқалам иесі Салтанат Тәшимова демалыс күндері міндетті түрде табиғат аясына шығып серуендеп тұрады. Бастапқыда бұл шығармашылық жанның бос уақытында айналысатын жайғана ермегі деп ойладық. Сөйтсек, тау тасты аралауының сыры біз ойлағаннан басқаша болып шықты. Тауға шыққан кезде арқам қозып ерекше күйде боламын. Аспан, күн, ауа және жер менің күш жігерімді қайрайды. Өмір сүруге деген құштарлығымды оятады. Денсаулығыма да пайдасы өте зор. Көне түркілердің дүние танымдық ұғымы бойынша алдымен жоғарыда көк аспан, төменде қара жер, олардың ортасында түркілер пайда болған. Көне түркілердің діні аспан құдайы, тәңірге табынуға негізделген. Тау, өзен, көлдердің рухына сыйыну емес, олардың өзіне сыйыну, яғни табиғатты кейіптеу емес, оны тірілту. Салтанат аспан құдайына табынғалы, шығармашылығы өрге басып, қайталанбас туындыларды дүниеге әкелген.
Егерде аптасына бір рет тауға шықпасам, өзімді жайсыз сезініп, жан күйзелісіне шыраймын. Сондықтан аспанмен тілдесіп тұруым керек. Көкке қараған кезде таңға жайып әсер аламын. Оның барлығын бір ауыз сөзбен айтып жеткізу мүмкін емес. Салтанат еңбектерінің басым бөлігі заманауи өнерге арналған. Абстракциялық шығармалар жазғанды жақсы көреді. Дәл қазіргі сәтте құмыраға салынған гүлдердің сериялық топтамасын дайындауда. Ұлттық нақышта жазылған жұмыстар да бар. Егер де мына сәукелелі сұлу қызды үйіңіздің төрінен көргіңіз келсе, біраз шығындалуыңызға тура келеді. Картина 800 доллар тұрады. Өнеріммен танысқан көрермендерімнің айтуына қарағанда, жұмыстарымның басым бөлігі таңсық құбылыстардан сыр шертетін көрінеді. Бейнелеу өнеріндегі негізгі мақсатым да осы. Сурет сүйер қауымды тың өзгерістермен қуанту. Бұл тәңірге табынудың бір көрінісі немесе перформанс, яғни ағылшын тілінен аударғанда театрландырылған қойылым. Ұрмалы аспаптың дабыл арқылы салтанат өткен ғасырмен қауышып, бүгінгі күнмен әсерлі үйлестіре алды. Өнер иесі екі баланың анасы. Қызы дизайнер, актер, өнер саласымен айналысады. Әншілік қабілеті де бар. Ал ұлы Алмас мектеп оқушысы, қазір 6-шы сыныпта оқиды. Шаңқобыз, домбыра, трамбон және ұрмалы аспаптың құлағында ойнайды. Мектептен тыс джаз үйірмесіне барып жүр. Анам өз туындыларында Алматының 80-ші жылдардағы келбетін беруге тырысады. Маған әсіресе ескі үйде баталатын картинасы ұнайтын. Өкінішке орай сатылып кетті. Көз алдыма өзіміздің үйді елестететін. Жантас Тұран, Елнұр Қасиман, Илхам Аюпов арнайы жаңа күн үшін. Достық пен махаббат осы екі ұлы сезім адамды мүлде өзгертіп жібереді. Бізді біреу сүйгенде өзгелерден артық екенмін деген ойға келуіміз мүмкін. Шындығында адам махаббатын өзі жақсы болып, кеудесі кең болғандықтан ғана төгеді. Бұл Лев Толстойдың сөзі. Расында тек сүйген жүрек қана ұлы қадамдарға барады. Тарихқа көз жүгіртсек, махаббат үшін жанын қиған адамдар аз болмаған. Ғашық жанның басында хал бөлек, ғашық жанды әлдейлейтін ән керек дейді Ұлықбек Естәулет. Дәл қазір кейіпкерлеріміз махаббат туралы тебіренеді. Бәлкім олардың өмірінде ерлікке, жан тебірентер хикаяға толы ұлы махаббат болған шығар. Оны бейне сюжеттен білетін боламыз. Назарларыңызда «О махаббат айдары». Бағындырған ұлы күш ол махаббат. Адам баласын ақылға сиғысыз іс-әрекетке апаратын құдірет иесі де махаббат. Осы бір сезім арқасында бүгін біз үш қыз бір ұлдың ата-анасымыз деген айдарымыздың кейіпкері әңгімені сүйікті жарын мақтаумен бастады. Онысына себеп те жоқ емес. Тосын сен нөмір жасайды, мен кәсіпкерлік сапардан келіп жатсам, көбінесе өзім жаңағы интернеттен қарап жатып, маған ас дайындап қоятыны бар. Болмаса өзі бір күні өзінен өзі келіп алып маған гүл сыйлайтыны бар, мынау менің атымнан деп. Мен бір қайталанбайтын нәрселерге құмар екенімді біледі. Маған қағазға демлеп, гүл салып, кәдімгідей букет салып, сөйтіп «Это тебе» деп тұр ғой. Мен айтамын, оның өзі тапқырлық қарап тұратын болса. Осындай тосын сыйлар танысқан күннен бастап күні бүгінге дейін тоқтаған емес, бірақ Индира ханымның өкінетіні бірақ нәрсе. Сол кезде мысалы Инстаграмның болмағандығы, егер болатын болса, мен соны түсіріп алып халыққа көрсетер едім. Әр немді затымды ашсам ішінде мен сені сүйемін, әр затымды ашсам ішінде жүректің салып ішінде сен сондайсың, сен кереметсің, сен әдемісің, сен сондайсың деген нәрсе. Духидің ішін ашқанға дейін духидің бетінде де сондай
кішкентай жүрек салып, оның үшіне дейін қарап санап отырсам, 19 жүрек салып, 19 жүректі салып нетіп жүрді да. Ия, қазір әлеуметтік желінің дамып тұрған заманы, оның үстіне өзіңіз де сол Инстаграмда белсендісіз. Сондықтан еш ойланбастан күндегі жасалатын тосын сыйларды оқырмандарыңызбен бөліссеңіз болады. Айтқандай, жарыңыздың ғана емес, өзіңіз жасаған тосын сыйларды да жарияласаңыз, тыңдармандарыңыз да қуанып қалар ма еді. Өзім бір қолым босаған кезде киноға шақырамын. Өзім қолым босаған кезде тауға бірге кетеміз, сол жерде отырып алып әңгіме айтамыз, болашақ туралы, бала шағалар туралы әңгіме айтамыз, болмаса екеуміз туралы әңгіме айтамыз деген сияқты. Маған деген махаббатының шексіз екенін білемін. Ол біз екеуміз бір осы уақытқа шейін бір қызығы бір бірімізге қатты сөйлеп көрген адамдар емеспіз. Бір екеуміздің арамызда бір кішкене арагідік болатын болса, бізде ғана жай ғана әңгімелесіп сөйлесіп қана шешеміз. Ал мұның құпиясы тек сыйластықта, дейді әншінің өзі. Сыйластық болмаған жерде махаббат та болмайды, отбасы да болмайды. Ол сыйластық ең бірінші отбасын құру үшін ең бірінші орында тұру керек деп ойлаймын. Біз де бұл ойыңызбен толығымен келісеміз. Ендеше отбасыңыздың бақытты да баянды кездері ешқашан азаймасын деген ниет білдіреміз. Әнші Индира Расылханмен сұхбаттасқан Қазына Абдығаппар, Ильхам Аюпов, Жаңа Күн. Айда, сен сұлықты сақтаудың сан түрлі әдісін білесің ғой. Соның бір парасын айтып өтсең. Асхат, сұлулықты сақтау үшін мамандарға жүгіріп, түрлі косметиканы жиі қолданудың қажеті жоқ. Айналамызда қарапайым заттарда сұлулықты сақтауға сеп болады. Олай болса, құлағымыз сенде, бүгін қандай қызықты ақпаратпен бөлісесің? Күнделікті жұмыс бабымен компьютерде көп отырып, көзіңіз, қабағыңыз ауырып, ісіп жүрсе, салқын шайға малынған мақта түйінін көзіңіздің үстіне қойып, 10-15 минут демалыңыз. Бұл шаршаған басады ғой, иә? Иә, ең бастысы көздің айналасында кішігірім әжімдер пайда болмайды. Пайдаланған шай самасын төгуге асықпаңыз. Оны қайнап тұрған суға салып, бірнеше минут қайнатыңыз. Жуылған таза шашты осы сумен тағы бір шай алсаңыз, шашыңыз жылтырайтын болады. Қарапайым ғана әдіс, бірақ пайдасы мол екен. Міне, жай ғана шайдың осындай қасиеті бар. Ал енді Аида сұлулық зертханасы айдарына кезек берейік. Бұл жолы аруларға қандай ақыл кеңестер айтылар екен. Экранға назар аударыңыздар. Адамның тырнағы оның денсаулығынан хабар береді екен. Егер тырнағыңыз күлгін түсті, қатты болса, денсаулығыңыз жақсы деген сөз. Адамның туа біткен ерекшеліктеріне ғана емес, сыртқы факторларға да байланысты әртүрлі болады. Ол айына орташа есеппен 2 мм өседі. Сондықтан минералдар мен витаминдерге бай тағам түрлерімен тамақтану қажет. Әдемі қалпында сақтау үшін маникюр жасап тұру қажет. Маникюрдің классикалық еуропалық түрлері бар. Ал оны үйде немесе салонда жасау әркімнің өз таңдауы. Алайда егер жүйелі түрде салонда жасауға мүмкіншілігіңіз болмаса, мына кеңестерге назар аударыңыз. Егер маникюрді үйде жасасаңыз, өте абай болыңыз. Бастысы өткір тырнақ егеуіштерді пайдаланбаңыз. Маникюр жасар алдында сабын көбігі бар жылы суға тырнағыңызды 10-15 минутқа салсаңыз, онда тырнақ жұмсарады. Екі аптада бір рет қолыңызға маникюр жасаңыз, ал қол күтіміне күнделікті мән беріңіз. Яғни тырнағыңызға массаж жасап, қоректендіргіш крем жағып тұрыңыз. Бұл тырнағыңыздағы зат алмасу үрдісін жақсартып, сыртқы кейпін жақсартады. Сүйріктей саусағыңызға дұрыс күтім жасау ол сіздің денсаулығыңыздың кепілі. Көз тартымды қол баршаның назарына ілінері де хақ. Ендеше түрлі тырнақ маникюрлерін жасап, қол мен тырнаққа күтім жасауды ұмытпаңыз. Бүгінгі бағдарлама өз мәресіне жетті. Я, 2 сағат көлемінде бізбен бірге болғандарыңыз үшін үлкен рахмет. Арайлап атқан таң, бозарып батқан күн тек шуағын әкелсін. Жүздеріңізден күлкі кетпесін. Ал біз сөз тізгінін әріптестерге ұсынамыз. Я, біз сіздермен бір аптадан кейін дәл осы студияда, дәл осы уақытта қайта жүздесеміз. Жаңа күнде қайта жолыққанша, сау болыңыздар. Аман сау болыңыздар.
И снова доброе утро всем тем, кто только что присоединился к нам. Наша утренняя познавательно-развлекательная программа «Жаңа-күн» продолжается. С вами я, Гульнара Сильбаева. И я, Дастен Шакиров. Напомню, сегодня четверг, 4 декабря. Новый год совсем скоро! Наверное, многие из нас уже стали понемногу готовиться к этому чудесному празднику. Это так здорово, покупать гирлянды и елочные игрушки. Только вот выбор сделать нелегко. А ты когда-нибудь вырезала снежки из салфеток? Да, но только когда совсем маленькая была. А мы вот всем классом клеили такие разноцветные гирлянды. Они, правда, были не совсем ровные, но казались такими красивыми. Между прочим, все эти вещи гордо назывались бы handmade. И стоили бы достаточно дорого. Ну, как бы там ни было, при всем богатстве выбора иногда так хочется иметь что-то сделанное собственноручно. Свое, уникальное, то, чего ни у кого больше нет. Вот для таких рукодельниц и существует наш мастер-класс. Смотрим, учимся, творим. Handmade. Ни для кого не секрет, что цветочная тематика – одна из самых ярких и романтичных тенденций в этом сезоне. И пускай за окном снежная зима, зато с помощью подобных украшений вы привнесете в свою жизнь нотки яркого лета. Сегодня своими руками изготовим красивую брошь. Для начала вырезаем круг по форме значка и приклеиваем его. Это необходимо для того, чтобы лепестки нашего будущего цветка лучше крепились к основанию. Следующий этап – вырезаем лепестки. Они должны быть разной формы – от самой маленькой до самой крупной. После того, как мы подготовили достаточное количество лепестков, обрабатываем их края. Для этой цели нам понадобится свеча. С ее помощью мы добьемся интересной фактуры края. Теперь приклеиваем лепестки к основе, начиная с самых крупных. Наш цветок практически готов. С помощью горячего пистолета придаем ему правильную форму. У нас получился вот такой роскошный аксессуар. Будьте креативными и создавайте интересные вещи своими руками. Друзья, помните ли время, когда актуальной была присказка «младший в доме вместо пульта»? Ты это сейчас о чем? Я о том, что наши голубые экраны когда-то переключались с помощью ручки, расположенной на панели телевизора. Точно, и никому неохота было вставать, чтобы переключаться с канала на канал. Но, к счастью для нас, 4 декабря 1913 года в США родился Роберт Адлер, изобретатель телевизионного пульта дистанционного управления. Пульт он изобрел в 1956 году совместно с инженером Юджином Полли. А в 1997 году это изобретение было отмечено премией Эмми, американской Академии телевидения. Кстати, это изобретение было далеко не самым любимым у Роберта Адлера. Угу. Он вообще редко смотрел телевизор, предпочитая проводить время за книгами. Свою карьеру он начал в 1941 году в компании «Зенит», которая в 1950 году впервые начала производить телевизионные пульты, соединявшиеся с телевизором с помощью кабеля. Адлер же изобрел пульт на принципах использования ультразвука. Роберт Адлер – автор 180 изобретений. Однако в историю он вошел именно как человек, подаривший нам возможность смотреть телевизор с комфортом. И в продолжении темы изобретений и новинок технического прогресса наш следующий сюжет. Набирающие все большую популярность шлемы виртуальной реальности стоят сегодня немалых денег. А вот проект PinkVR способен решить эту проблему. Новинка представляет собой особый футляр для смартфона или фаблета. В сложенном виде PinkVR играет роль чехла, защищающего сотовый аппарат от повреждений. Специальная конструкция футляра позволяет либо работать со смартфоном в привычном режиме, либо, разложив устройство, надеть его на голову, превратив в VR-шлем. При использовании PinkVR в качестве шлема основная камера телефона остается открытой, что позволяет реализовать функциональность дополненной реальности. Более того, вместе с новинкой планируется поставлять специальные кольца для указательных пальцев рук, благодаря которым пользователи смогут воздействовать с виртуальными объектами при помощи жеста в воздухе перед камерой сотового аппарата.
Тем временем компания Power Lace представила продукт под названием P1. Главным отличием стильных кроссовок является уникальная неэлектрическая система шнурования, которая больше не требует от владельца обуви особых усилий при завязывании или развязывании шнурков. Представленное решение основано на том, что как только ваша пятка занимает привычную ей позицию в обуви и давит на скрытый в конструкции кроссовка диск, это приводит в действие механизм автоматического затягивания шнуровки. Чем больше приложена сила, тем сильнее будет зашнурована обувь. Обладатель Power Lace P1 вправе самостоятельно регулировать степень усилия фиксирующего механизма благодаря специальному замку-контроллеру. Внешне спроектированные кроссовки выглядят вполне обычно, поэтому заинтересовать они могут по сути лишь своей системой шнуровки. А вот немецкий производитель автомобилей показал концепт электрического скутера для передвижения по городу. Максимальная скорость движения при использовании электротяги составляет 25 км в час. Электропитание обеспечивается от установленных в раме литий-ионных аккумуляторов. Их зарядка осуществляется через розетку на 12 вольт в автомобиле или от бытовой электросети. Кроме того, предусмотрена система рекуперативного торможения. Заявленный запас хода составляет от 15 до 25 км. После истощения заряда батареи двигаться можно как на обычном самокате. Скутер наделен колесами с надувными шинами, прочной рамой и регулируемым по высоте рулем. За остановку отвечают гидравлические дисковые тормоза на переднем и заднем колесе. Предусмотрен держатель для смартфона с функцией зарядки. Благодаря компактной складной конструкции и весу 18 кг, скутер легко помещается в багажнике малолитражных автомобилей и может без проблем перевозиться на общественном транспорте. Друзья, часто бывает так. Увидел что-то интересное по телевизору. Например, какой-то полезный совет из нашей рубрики, да? А записать или запомнить не успел. Но в наш век высоких технологий это не проблема. Все самые интересные материалы нашей творческой команды вы можете найти в интернете. На сайте канала Хабара, хабар.кз, или на наших страницах в соцсетях ВКонтакте, Инстаграм, Фейсбуке. Набирайте Жаңа Күн. Друзья, мы ждем ваших комментариев и вопросов, предложений и пожеланий. Не забудьте лайкнуть, если вам что-то понравилось. И помните, все, что интересует наших зрителей, рано или поздно обязательно появится в нашей программе. Оставайтесь с нами. Жаңа Күн на телеканале Хабар и в интернете. Это серьезная и не очень, но всегда увлекательная информация. А сейчас, друзья, мы вместе с вами совершим небольшое, но увлекательное путешествие. Не выходя из дома, поехали! Каждый выбирает путешествие себе по душе. Для кого-то это поездка на море, возможность понежиться на лучших пляжах мира. Кто-то едет напротив, насладиться высокогорными Альпами. Кого-то привлекают экскурсии, а кого-то ночная жизнь. Певица Анель Аринова поделилась своим способом путешествия. Я хотела посмотреть, какой жизнью живут вот челночники, как они едут, как они проходят весь таможенный контроль. Честно. И слава богу, что рядом со мной была подружка, и мы поехали вот как челночники. Мы сели на такси, прошли таможенный пост, пограничный пост. Вот. И я увидела совсем для себя другой мир. Да, то есть я не увидела вот этой элиты, вот этого всего гламура, напыщенности. Урумчи принадлежит Синьцзянь-Уйгурскому автономному району и является его административным центром. С древнемонгольского языка урумчи означает «прекрасное пастбище». И это действительно так. Центр города расположен на территории оазиса, с одной стороны зажатого заснеженным пиком восточного Тяньшаня Богдо, а с другой – крупным соленым озером. Урумчи известно еще со времен Шелкового пути, популярное экскурсионное направление. Здесь находится город Дабань, славящийся национальными обычаями Эрдао Цяо, прекрасные наньшанские альпийские луга, Дзюйхуатай и живописные ущелья Белого Тополя. Урумчи – он такой простой торговый город. Да? Я поехала туда, и на китайцев я посмотрела совсем по-другому. Для меня не было там открытия здания высотные, еще там что-то. Для меня было важен, в смысле, был важен тот факт, что я на них посмотрела совсем по-другому. Уже по приезду Анель отметила для себя некоторые пункты, которые очень необычны для жителей нашей страны, но со спокойствием воспринимаются местными. Пресса. На остановках у них есть стены. В
где, наверное, люди, когда не успеют читать какую-то периодику, да, газеты, журналы, они могут в ожидании там автобуса почитать все новости. Помимо этого, полиция, их местная полиция, ходят по 5 человек, у одного обязательно есть камера. Вот, если машина зашлифовала на гололеде, то все ребята помогают этой машине выехать там, с ямы, там, с гололеда, еще. И эта камера все снимает. Но как и плюсы, также есть и минусы, которые присущи любой стране. Вся их одежда, которую я одевала, она была вот где-то вот такой. Как рукав на 3/4. У меня, например, размер ноги 40-й, там 39,5-40. Да, на меня смотрели и говорили, у нас такой обуви нет. Мне приходилось мужской отдел и спрашивать свой размер. Своим примером Анель показывает, что не обязательно лететь на самолете тысячи километров, чтобы увидеть неизведанное. Достаточно просто посмотреть в сторону Востока. Думаю, друзья, не ошибусь, что многие из вас любят французское кино. Да, эти фильмы такие романтичные, актрисы очаровательные, а актеры просто воплощение мужского идеала. Скажем, ну, не все, но человек, который родился в этот день, в 1922 году, многие годы был настоящим принцем в мечтах миллионов женщин. Ты говоришь о Жераре Филиппе? Конечно, красавец и любимец публики, проживший всего 37 лет. Он успел сделать столько, что с лихвой хватило бы не на одну кинокарьеру. За 15 лет работы Филипп снялся в 29 фильмах и был самым знаменитым, самым любимым и самым популярным актером не только во Франции, но, пожалуй, во всем мире. Он играл современников и героев классического репертуара и всегда покорял зрителей не только своим мастерством, но и своей личностью, своей неисчерпаемым обаянием. Его дебютом в кино стал фильм «Малютки с набережной цветов». Глаза Филиппа, так же, как и его улыбка, его пластика, его ирония, его рыцарство – непременные составляющие его имиджа и его мифа. Да, прошли десятилетия, родилось и выросло несколько поколений, но для них имя Жерара Филиппа ассоциируется с молодостью, темпераментом, остроумием и безбашенностью. Всем тем, что было присуще его всемирно знаменитому Фанфану Тюльпану из одноименного фильма Кристиана Жака. А кто еще из известных людей родился 4 декабря и какие знаменитые события произошли в этот день, узнаем прямо сейчас. В этот день, в 2005 году, прошли выборы президента Республики Казахстан среди 5 кандидатов. Сегодня день окружающей среды в Таиланде. Сегодня день военно-морского флота в Индии. 4 декабря 2009 году к 130-летию Мухамеджана Танышбаева вышла в свет книга казахстанских журналистов Укитая Ахметова и Жомарта Егемана «Мухамеджан Танышбаев». 4 декабря 1707 году в Москве был открыт военный госпиталь. Сегодня день информатики в России. 8 лет назад в Колумбийском университете состоялся показ легендарного киноромана «Кыржыбек» режиссера Султана Ахмета Ходжикова. В этот день, 4 года назад, состоялся вечер памяти, посвященный творчеству музыканта и композитора Марата Садыкова. Знаешь, Гульнар, я хочу поговорить немного о классике. Ну, я с удовольствием. Все вы знаете, что «Кыржыбек» – казахская народная лиро-эпическая поэма, названа по имени героини. В переводе ее имя означает «девушка-шелк», «шелковая девушка». Это произведение – жемчужина казахского фольклора, воспевает верность, любовь, дружбу, отвагу и патриотизм. А 8 лет назад, 4 декабря 2006 года, в Колумбийском университете состоялся показ легендарного кинороманакыржыбек режиссера Султана Ахмета Ходжикова. К русскоязычной версии фильма специально были подготовлены субтитры на английском языке. Просмотр тогда собрал чрезвычайно разнообразную и многочисленную зрительскую аудиторию, включая представителей Госдепартамента США, студентов и преподавателей. По окончанию фильма публика аплодировала стоя.
По мнению зрителей, шекспировская трагедия «В степях кочевников», так организаторы анонсировали показ фильма, отражает богатство культуры и истории казахского народа. Интересное наблюдение сделали американские ученые. Несмотря на то, что всемирная паутина прочно оплела земной шар, люди все равно отправляются в кинотеатры и театры. Но иногда до стен хочется погрузиться в другой мир, в волшебный мир интернета. Ну, никаких проблем. Мы вместе со зрителями сделаем это прямо сейчас. Инстамир! Сегодня в постоянной рубрике «Инстамир» вы узнаете, почему известная модель Алена Водонаева не любит неожиданные сюрпризы, в каком настроении обычно бывает обладатель невероятного голоса Алишер Каримов перед публичным выступлением. Также узнаете, в образе какой героини «Великолепного века» представляет себя Тина Канделаки. Алена Водонаева недавно призналась, что не любит сюрпризы. Это, по мнению телеведущей, посягательство на свободу. В аккаунте она также выразила свое мнение к безответственным сотрудникам. «Миром правит любовь», утверждает Алена. Жизнь известной личности полна непредсказуемости, бесконечные вылеты и встречи. Но именно в этих странствиях Водонаева осознала главную ценность своей жизни. Алишер Каримов на своей страничке признался, что каждый раз, выходя на сцену, он испытывает то же волнение, что и в первый. Некоторые поклонники творчества певца часто ассоциируют его с королем российской эстрады. Дильназ Ахмадиева опубликовала фотографию мамы и тети с презентацией нового альбома «Думай обо мне». Восточная красавица Тина Канделаки пишет, что по утрам чувствует себя героиней «Великолепного века» Махидевран Султан. Будьте всегда с нами, и вы первыми узнаете о новостях виртуального мира. Интернет все-таки это здорово. Столько информации, только успевай усваивать. В виртуальной реальности можно узнать все, что хочешь. Ну вот что я тебе скажу, Гульнар. Несмотря на множество сайтов с прогнозом погоды, наши телезрители, я уверен, ждут наш прогноз. И наша следующая рубрика, как говорится, в рекламе не нуждается. Прогноз погоды на телеканале Хабар. Вашему вниманию. Знаете ли вы, друзья, что первое одиночное плавание через Атлантический океан совершил обычный рыбак? И сделал он это на самой обычной лодке-плоскодонке. Его никто не страховал, над ним не кружили вертолеты, забитые журналистами. И его не встречали в порту с криками «Ура!». Имя рыбака-одиночки – Альфред Джонсон. И родился он 4 декабря 1846 года. Сколько лет прожил этот отважный человек, неизвестно. Но когда в 1927 году его отыскали корреспонденты и спросили, что же двигало им, когда он отправился в опасное плавание, седой старик ответил, что единственной причиной была его беспросветная глупость, которую ему утвердил каждый. Но он осознал это только совершив свой безумный поступок. И все-таки он вошел в историю именно благодаря своей безбашенности. Ты знаешь, многие рекордсмены, которые вот вошли в книгу рекордов Гиннесса, тоже не задумывались о том, что они совершают, ну, что-то такое экстремальное. И яркое тому доказательство наш следующий герой. В городе Чунцин чемпион Китая по дрифту Хан Юэ смог за рулем небольшого автомобиля припарковаться в промежуток, который в длину был больше автомобиля всего на 8 сантиметров. Стоит отметить, что предыдущий рекорд был установлен в прошлом году самим же Хан Юэ. Тогда на парковку потребовался промежуток, который лишь на 8,6 сантиметра превосходил длину автомобиля. Вот действительно настоящий пример того, как нужно парковаться. Однако тем, кто решил последовать примеру Хан Юэ, советуем сначала потренироваться на более просторных парковках. Казалось бы, рекорд побит, и что мешало китайцу пойти домой и наслаждаться жареными кузнечиками? Но нет. Хан Юэ с товарищем Джан Шэнь Юнем тут же побежал устанавливать второй рекорд. Шэнь Юн за рулем купе установил мировой рекорд по кручению пончика вокруг машины, движущейся на двух колесах. В течение одной минуты ему удалось сделать 10 пончиков. К слову, рекорд засчитывался именно по числу разворотов за минуту, а не по продолжительности дрифта. Кстати, за рулем второго автомобиля находился наш рекордсмен Хан Юэ. И это достижение было зафиксировано представителями книги Гиннесса. Oh.
А здесь вновь отличились китайцы. 1200 барабанщиков, собравшись на площади в Пекине, сыграли композиции. И этот барабанный оркестр, если не навеки, то надолго закрепился в книге рекордов, как самый большой в мире. Думаю, что представительницам прекрасного пола будет интересно узнать, что именно 4 декабря в далеком 1921 году в Канаде родилась Дина Дурбин. Будущая звезда экрана с детских лет обожала музыку. У нее был отличный слух и великолепный голос. В 14 лет Дина заключила контракт с киностудией MGM на съемки в короткометражных фильмах совместно с Джуди Гарленд. Первый успех пришел к ней после съемок в мюзикле «Каждое воскресенье», однако руководство студии не захотело продлевать контракт с Диной Дурбин, и она перешла сниматься в киностудию Universal Pictures. Первый же фильм «Три милых девушки» вновь стал для нее успешным. В 1938 году она получила престижную кинопремию «Оскар» в номинации «Оскар-младший». В 1940 году она была самой высокооплачиваемой актрисой в США, получая за съемки в одном фильме $400 000. В основном амплуа Дины Дурбин были роли маленьких золушек. Такой ее видели режиссеры и зрители. В середине 40-х годов она попыталась сняться в более сложных ролях в фильмах «Рождество» и «Леди в поезде». Но публика не приняла эти роли. Зрители предпочитали видеть ее в ролях тех девушек-подростков, в которых она появлялась на экране. Как бы там ни было, но ее красота долгое время служила эталоном для миллионов зрителей. У Дины Дурбин есть именная звезда на Голливудском бульваре, а еще ее именем Дины названа «Малая планета». Да, трудно представить, как ей удавалось прекрасно выглядеть, ведь индустрия красоты тогда была не так развита, как сейчас. Ну, зато она ни на кого не была похожа. Вот это точно. Но многие хотели бы быть похожи на нее. Секреты очарования Дины Дурбин мы уже не узнаем, друзья, но вот заглянуть в нашу лабораторию красоты можем прямо сейчас. Если речь заходит об обуви, то для представителей сильного пола на первый план выходит удобство и качество. Для женщин же это отдельный предмет гардероба, который может стать основным акцентом образа. Обувь меняет язык нашего тела. Например, девушек она возвышает, как физически, так и эмоционально. Сегодня мы узнаем, какими тенденциями готовы удивить отечественные дизайнеры, дабы наш образ стал привлекательным и неповторимым. Тоже есть такой нюанс. Вы знаете, даже в Европе там молодые дизайнеры Лондона, Парижа не всегда имеют свободные там финансирование на то, чтобы делать обувь. Потому что обувь — это, скажем так, половина затрат, составляет половину затрат того, что дизайнер может потратить на производство коллекции одежды. Поэтому эта вещь, это удовольствие не из дешевых. Кстати, обувь от казахстанских дизайнеров до недавних пор была весьма редким явлением. Для ее производства нужны мастера, настоящие профессионалы своего дела, которых довольно непросто найти. Поэтому наши дизайнеры не прочь перенять опыт коллег из Грузии. И вот хотел бы показать тоже образец одной мужской обуви. Я их называю, я их назвал Орликин, потому что за счет вот такого носа, как у клоуна, да, очень красивый нос. Он тоже отделан заклепками. Это тоже вот для артизан с такой необычайно длинной шнуровкой. Эту шнуровку можно будет вот завязать сейчас очень модно вот таким вот образом. Воплотить самые смелые дизайнерские решения стало реальнее. В этих моделях все актуальные тенденции. Необычные принты, рельефная подошва и ультрамодная лазерная кожа. Все те же грузинские дизайнеры, известные своей любовью к натуральным материалам, продвигают эту тенденцию и в обуви, что успело полюбиться казахстанской публике. Здесь вот натуральный мех. Насколько я понимаю, это у нас так ягненок, каракульча, вот такого цвета. Ну, соответственно, конечно же, всегда острая тема остаются ботинки. Они разной высоты, как я вот показывал в мужском варианте, от коротких до высоких. Здесь использована перфорированная кожа. Привлекательные и уверенные в себе люди всегда впереди. Это неоспоримый факт. Поэтому образ должен быть продуман до мелочей. И шикарная обувь играет в этом деле не последнюю роль. Евгения Гришанина, Михаил Волобуев, Жанна Кун.
Думаю, друзья, все бабушки, дедушки, а также папы и мамы с нетерпением ждут наш следующий сюжет. Конечно, ведь маленькие звездочки не устают удивлять нас своим необыкновенным взглядом на все, что окружает нас. Причем детки, и это давно доказано психологами, гораздо быстрее развиваются, если они общаются с ровесниками в детском саду. Кстати, в нашей стране по программе «Нурлыжол» на строительство новых детских садиков и ремонт уже существующих будет направлено 20 миллиардов тенге. Причем эта сумма выделяется на 3 года. Так что наши будущие мамочки могут быть спокойны, их малыши отправятся в детский сад вовремя. Причем такие сады могут быть как государственными, так и частными. Останется только выбрать, куда пойдет ваш ребенок. В детском садике малышу всегда интересно, там столько нового вокруг. Не верите? Пожалуйста, давайте послушаем и убедимся. Посмотрим вместе на наших балапанчиков и улыбнемся. Одеваемся. Потом мы пьем чай с печеньками, потом уже одеваемся и идем спать. Да. Всегда сплю, пока ночью не доспала. На дедушке хожу. А потом мы в магазин собираемся. Утро это когда встают и зарядку делают. Это утро, когда вот это уже встает с постели и заправляет постель. Ничего, смотрю мультики, иногда прыгаю на батутов. Я зубы чистю, лицо умываю, руки мою. Потом иду, кусаю и мультики смотрю. Незаметно подошла к концу наша передача, друзья. От имени всей нашей съемочной команды мы хотим вас поблагодарить за то, что этим утром вы были вместе с нами. И, как всегда, пожелать вам отличного настроения. Друзья, это прекрасное качество – уметь радоваться каждому мигу вашей жизни. С вами были Гульнара Сельбаева. Я Дастин Шакиров. До новых встреч, друзья.